өкінішке орай бүкіл әлем бойынша артық салмақпен зардап шегіп жүрген адамдар өте көп. Соның бірі менмін. Біздің Қазақстанда 60% осы семіздікпен страдать етіп отыр. Макарон жеп өстік, сөзін шыны керек. Кеспе жеп өстік. Инсульт, инфаркт, үлкен қан тамырлары жарып жүреді. Айтатындары менде қант диабеті стресстен пайда болды деп айтады. Ешқайсысы мойындамайды, менде тамақтан пайда болды деп. Дәрігерлердің көбінде артық салмақ бар. Ол қай саланың маманы болмаса да. Ер адамдар тексермейді ғой. Ер адамдар дәрігерге вообще бармайды. Өйткені әр тамақты өлшеп, таразға өлшеп отыру адамға өте қиын. Қиын. Қазір брокколи жейтін қазақ жоқ қой негізі. Өтімен жұмыс істеген пациент 5 килограмм тастайды да, өтімен жұмыс істемеген пациент 2 килограмм тастайды. Амина ханым, мынаған қалай қарайсыз? Мысалға мен тез арықтағым келеді. Бірден 20 килограмм тастай салсам, бірден красавчик болып, бүйтіп Инстаграм күшті жүргізіп, сториске шығатын едім. Олай бола ма істеуге? Кеш жарық құрметті оқырмандар, бүгінгі біздің подкастымызға қош келдіңіздер. Сіздер бәріңіз білесіздер, бүгінгі таңда бүкіл әлем бойынша артық салмақ өте ауқымды тақырып болып отыр. Соған байланысты мен өзім таныстыра кетсем, анестезиолог дәрігермін, реаниматолог дәрігермін. Біз дәрігерлердің көбінесе ол бір үлкен болі болып табылады, және де тек қана дәрігерлер емес, артық салмақпен бүгінгі таңда әйел кісілерде мазалайды, әйел кісілерде ер адамдарды да мазалайды, және оған қоса ең қиыны, яғни біздің балаларымызда уже артық салмақ бар. Паратрофия деп айтылады ғой, яғни артық салмақ бар. Сол сіздерге осындай пайдалы болсын деген мақсатта өстіп алдыларыңызға шығып отырмыз. Және де өзімнің как дәрігер ретінде мені қазір көріп отқан дәрігерлер болатын болса, дәрігерлер өте жақсы түсінеді. Дәрігерлердің көбінде артық салмақ бар. Ол қай саланың маманы болмаса да, әсіресе түнгі дежурствода жүретін дәрігерлер бар, солардың көбінде артық салмақ бар. Вроде бы көп жұмыс жасаймыз, вроде бы тамақты дұрыс ішпейміз, сонда да, мысалы, кейде тамақ ішеміз, кейде ужин ішпейміз деген секілді. Сонда да бізде артық салмақ бар. Сол үшін бүгінгі таңда біздің қаламыздағы ведущий специалистерді шақырып, қонақ етіп, сіздердің алдарыңызда үлкен бір пайдалы болу мақсатында осы подкастымызды жүргізіп отырмыз. Енді алғашқы маманымызды сіздерге таныстыра кетейік. Оң жағымда отырған әп-әдемі қызымыз Гүлдана ханым және де Амина ханым. Құрметті Гүлдана ханым, өзіңізді аудиторияға таныстырып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме? Мен Гүлдана Дауловна, дәрігер, эндокринолог, гастроэнтеролог, нутрициологпын. 15 жылдан аса осы өзімнің барлық білімімді қолданып, асқазан ішек жолдары аурулары, артық салмақ, сонымен қоса гормондармен жұмыс жасап келеміз. Жалпы 20 мыңнан аса науқасты асқазан ішек жолдары, гормондар, сонымен қоса жаңағы өт, бауыр ауруларымен емдеп, көптеген тәжірибе жинақтаған маманмын. Амина ханым. Қайырлы кеш, мен есім Амина болады, мен нутрициолог маманмын. Соңғы кездері жарты жыл макен, одан көптеу мекен, нутрициологияның именно қант диабеттеріне арналған тамақтану тәртібін үйретіп жүрмін. Құрметті Амина ханым, сізден бастағым келіп отыр. Сіз нутрициолог мамансыз. Нутрициолог маман туралы айта кетсеңіз. Қандай маман нутрициология? Нутрициологтарды көбінесе дәрігерлермен, эндокринологпен және диетологтармен бізді шатастырып жатады. Бірақ нутрициолог болу үшін ешқандай да жоғары медициналық білім қажет емес. Ол кәдімгі қарапайым тамақтану маманы деп айтсақ болады. Енді нутрициологияның саласы көп, бірақ енді мен де бұл жерге жай келіп қалған жоқпын. Именно қант диабеттерімен мен қазір айналысып жүрмін. Бұл жерде онда қант диабет именно. Бұл жерде енді менің мысалға мен қызықта, маған кешіңіз сөзіңіз сразу бөліп тастағаныма, мысалға нутрициолог мамандардың көбін танимыз ғой. Неге БАД сатпайсыз, неге арықтау марафонын жасамайсыз, неге именно қант диабеті сіз үшін, былайша айтқанда, козырыңыз деп айтсақ болады? Арықтату марафондар мен бұрын жүргізгенмін, бірақ кейін менің енді бұл жерге келу жеке тарихым бар. Ол анамның жағдайына байланысты болды. Анам 3 рет инсульт алған, сосын 3-ші инсульті осы қант диабетімен бірге келді. Қант диабетімен келгенде эндокринолог маман өзі біледі,
жасы 77-де, сосын үлкен кісі гипертониясы бар деген сияқты. Эндокринолог ол кезде не тағайындады? Инсулин тағайындайды. Өйткені бұл үлкен кісі, тем более қан қысымы жоғары, оның қантын тұрақтандыра алмайды деген болу керек. Мен түсінуімше. Сөйтіп инсулин тағайындайды. Бірақ мен онымен келіскен жоқпын. Осы жерден басталды. Бәрін мен зерттедім, тереңірек оқи бастадым нутрициологияны. Ол уже жаңағы біздің метаболикалық процестерді тереңірек үңіліп, тамақтың адамға терапия болатынын мен түсіндім. Өте керемет. Құрметті Гүлдана ханым, сізді арнайы шақырттым осы подкастқа. Неге? Себебі өзімде дәрігермін негізі. Жалпы мағлұмат бар, түсінік бар. Тамақты дұрыс жесең, дұрыс ұйықтасаң, мысалға спортпен заниматься етсең, арықтауға болады деп. Бірақ та у меня почему-то не получается. Неге? Көп адамдарда арықтау мүмкін болмай жатыр. Неге? Шамасы жетпей жатыр. И тағы бір сұрақ, мысалға көп қой бұндай подкасттар. Арықтауға байланысты, артық салмаққа байланысты өте көп. Мамандар да жетеді. Бірақ та өкінішке орай бүкіл әлем бойынша артық салмақпен зардап шегіп жүрген адамдар өте көп. Соның бірі менмін да. Қазіргі таңда бізде Қазақстанда примерно бір 60% адам осы артық салмақпен зардап шегуде, яғни страдайды. Әйел адамдарда, ер адамдарда, жасөспірім балаларда, әсіресе жаңағы ол бір ғана тамақпен ғана байланысты емес. Бұл жерде біздің гормондарымыздың рөлі де өте үлкен. Өйткені бізде өте көп туғаннан бастап бізде жаңағы инсулин гормоны, кортизол гормоны, қалқанша безі гормондары өзінің жұмысын іске қосады. Ол гормондардың әрқайсының өзінің атқаратын рөлі бар. Мысалға, жаңағы тек қана стресске түсіп семіріп кеттім, немесе тек қана тамақ жеп семіріп кеттім деп айтып жататын пациенттер өте көп. Ол дұрыс емес, жаңағы жан-жақты қарау керек та. Мысалы, нутрициолог мамандарымен де мысалға дұрыс тамақтану әрине ол керек. Өйткені қазір біз өте көп тамақтанамыз. Барлық тамақта углевод өте көп. Жеңіл углеводтар, олар гормондарға әсер етеді. Жаңағы бәрін теңестіре отырып, бірінші дұрыс тамақтануға көшу керек. Таза мысалға айтсақ, отбасыдағы ана, әйел адам ол өте білімді болу керек та. Дұрыс тамақтануды үйрену керек. Сонымен қоса ол ер адамына жаңа жасап берген тамағы өте құнарлы болу керек та. Жаңағыдай бала шағасына барлығына жаңағы ана ақылды болса, білімі бар болса, жаңағы дұрыс тамақтанудан, онда ол отбасының дені сау болады деп айтқым келеді та. Егер ол әйел тамақ жасауға ерініп, жаңа фастфудтар жасай сап, макарон қуыра салып, немесе картошка қуыра салып, кешке таман соны беріп, кола кеп ішкізе салып, артынан сондай тамақтанатын отбасылар болса, ол әрине өте қауіпті деп айтқым келеді. Одан да отбасы аш ұйықтаған дұрыс деп ойлаймын да. Өйткені дұрыс тамақтанудан, жаңа нутрициолог маманда айтып кетті ғой, барлығы дұрыс тамақтанудан басталады. Мен әрине көп дәрігерлермен, пациенттермен жұмыс жасаған кезде ең бірінші айтатыным, сіз дұрыс тамақтаныңыз. Яғни біз дәрігер ретінде, жаңа бізде университетте оқытады ғой, 5-ші стол деп жаза салады, дәрігерлер. Немесе қанты бар жаңағы пациент болса 9-ші стол, жүрегі ауыратын пациент болса 10-ші стол дей салады да. Ал ол кісі білмейді, ол столдардың өзі бұрын бір орыстың жаңағы диетология бойынша маман жасап кеткен. Бірақ олар қазір жұмыс істемейді. Оның барлығын зерттей келе қазіргі таңда оның барлығы қате болып табылып жатыр да. Мысалға, таңертең даже больницалардың өзінде, стационардың өзінде бізге ауру науқастарға каша береді, жаңағы нан береді, сүтті шай береді дегенде ғой. Оның барлығы таң атқаннан бастап қандағы қан деңгейін көтеріп, инсулин резистенттілікке алып келеді. Содан кейін қарны бар, семіз, жасөспірімдер, ер адамдар, әйел адамдар барлығы қазіргі таңда осы біздің Қазақстанда 60% осы семіздікпен страдать етіп отыр. Бұл яғни үйдегі мәдениеттен басталу керек деп ойлаймын. Өйткені үйдегі дұрыс тамақтану ол бүкіл отбасының экономикасына да, денсаулығына да барлығына негізі әсер етеді. Сонда мен түсінгенім бойынша, мысалға, давайте шынайы болайықшы, өкінішке орай бізде тамаққа байланысты бәріміз енді аспаннан сауыра түскен жоқпыз ғой. Макарон жеп өстік, сөзін шыны керек. Кеспе жеп өстік, кеспе ішеміз да, қол кеспе бар ғой.
барлық тамағымыз нанға байланысты. Вот сол жеңіл углеводтар ол біздің ағзамызға түскен кезде бірден қандағы қант деңгейін көтереді да, оған қарама қарсы бізде не пайда болады? Инсулин көтеріледі, иә. Ол сіздің қайта қарныңызды аштыра береді да. Былайша айтқан кезде ол гормон бір рет фук еткізіп бөлінгеннен кейін сіз жаңа бешбармақ жеп алдыңыз, артынан ол көтерілді, ол қайтадан тамақ сұрайды. Ол қайт түспейді ғой. 1-2 сағаттан кейін жаңа бешбармақ, сүтті шай, қант шай, артынан торт пен шай дегендер содан кете береді да. Ал ол деген ағзаға өте қауіпті. Қазіргі таңда Амина ханым да айтып отыр, қант диабеті деген бізде кәдімгі бұрын 70-80-ге келген кемпір шалдарда кездесетін болса, қазір уже 25-тен кейін көп адамдарда уже бастапқы қант диабеті дамып келіп жатыр, басталып жатыр да. Бұл бізде өте қауіпті, себебі қант диабеті жаңа Амина ханым айтып кеткендей, ол инсульт, инфаркт, үлкен қан тамырларды жарып жібереді. Ол қан глюкоза деген ол жақсы нәрсе емес. Әрине ол миға жақсы, тез дофамин алып көңіл күйді көтеріп, күшті болып жүруге, иә. Бірақ ол денсаулыққа өте қауіпті. Мен көбінде айтамын, бешбармақ жемеңдер, жеңіздер. Бірақ соған лайықты қимылдаңыздар, фикс нагрузка жасаңыздар, жүгіріңіздер. Қазір бешбармақты жейді да, сотканы ұстап диванда жатады. Пожалуйста, сен семірмей, мен семірмеймін ғой. Инсулин ол майға айналдыратын гормон ғой. Ол көтерілді, сен ағзаңа фук еткізіп май жиналады. Сол жағынан қарастырған дұрыс деп ойлаймын. Тамақтану жағынан. Ал енді спорттың қаншалықты маңызы бар, соны айтып Мен қосып жіберейін де жаңағы жерге. Иә, айтып кеттіңіз өз ойыңызды. Дана ханым өте дұрыс айтады. Көбісі не үшін семіреді? Семіруді оны жаңағы менде стресстен болды деп айтады. Маған келуші клиенттер, мен пациенттер деп айтпаймын, клиенттер деп айтамын, өйткені мен дәрігер емеспін. Қант жоғары деңгейдегі жаңа екінші тип қант диабеттері, инсулинге тәуелділері бар, тәуелді еместері бар. Айтатындары менде қант диабеті стресстен пайда болды деп айтады. Ешқайсысы мойындамайды, менде тамақтан пайда болды деп. Әрине. Бізде негізі денсаулық базасы бар ғой. Оны кез келген дәрігер де айтады. 4 пункттан тұрады. Біріншісі ол бізде міндетті түрде, оны кез келген дәрігер айтады. Қазірде де оны ұсынады. Дұрыс тамақтану. Әрине. Табақ теңгерімі болу керек. Жаңағы айтылып жатқан мәселенің барлығы ол табақ теңгерімінің сақталмағандығы. Высокоуглеводный тамақ, таңертеңге шай, немесе кафеге барып кофе мен круассан жей салады жұмыс басты адамдар қаладағы, иә. Ал таңертең үйдегі адамдар бірақ дұрыс тамақтанып жатырмыз деп тек қана сүтке піскен каша беріп жатады балаларына. Бірақ енді соған кішкене болса да ақуызды қосып жүрсе, кішкене болса да клетчатканы қосып жүрсе, ол әдемі теңгерімді тамақ болады ғой. Енді осы жерде біз жаңағы бірінші пунктта айттық, табақ теңгерімі, яғни дұрыс тамақтану. Екінші орында бізде ұйқы дұрыс емес көбісінде. Үшінші орында физикалық белсенділік жоқ. Барлығы қазір телефонда, гаджетте. Төртіншіден барып эмоционалдық көңіл күй, яғни стресс. Енді осы үшеуі егер сақталмай тұратын болса, бір кезде стресс келеді да, осы біздің системамызды збой қылады. Сол кезде мінекей қант диабеті. Сонда мына үшеуінен көрмейді, қант диабеті төртінші орында тұрған стресстен көреді. Мен сонымен ғой, мен сөйтіп жүрмін ғой. Жоқ, шын, мысалға бізде жұмыста үлкен стресс көп. Мысалға мен роддомда анестезиолог маман болып жұмыс жасаймын ғой. Неше түрлі әйел кісілер келеді. Сіздің инсулинге резистенттігіңіз стресстің кесірінен болып жатыр ма? Сөйтіп ойлаймын. Мен сөйтіп ойлап жүрмін да осы уақытқа дейін. Сонымен мен үшін жұмыстан кетсем ғана арықтаймын. Мен жұмыс істемесем, басқа жұмыс істесем, мысалға түнгі жұмысты алып тастасам, сол кезде арықтаймын деп ойлап жүрмін да. Негізі режимді де жөндеу керек, бірақ соған байланысты тамақты да кішкене регулировать етуге болады. Мойындаймын, жігітше мойындаймын, тамақпен проблема бар енді. Неге десеңіз, біз еркектер, менде ғана деп ойламаймын, мен барлық еркектер сондай ғой. Әйелің үйде тамақ жасаса, онда ризасың да, әйеліңе де ризасың. Мысалы біз не істейміз? Манты жақсы көреміз, лағман жақсы көреміз. Жұмыстан келдің, мантының иісі шығып тұрса, манта барқа тұрса, ризасың ғой ана жерде. Ой, көңіл күйің нетіп. Особенно, мысалға, нағыз қазақ түн жарымда ет жейді деп нетеді ғой. Әрине, осы жерде мен айтып кеткім келеді. Бізде ол дұрыс, менде мысалы 128 килограмм ер адам болды да. Ол ер адам жаңағыдай маған арықтауға келген кезде, денсаулығын түзетуге келген кезде, әрине ең бірінші ол кісіге арықтау өте маңызды болды.
ол кісі тек қана энергетиктің күшімен жүретін болған ғой. Карелла ішіп алса күшті болып жүреді, дизи ішіп алса күшті болып жүреді да. Сол кезде ол кісі айтты, енді мен ол кісінің миына құйып жібердім ғой. Сіз осылай жасау керексіз. Әйтпесе біздің жасап жатқанымыздан ешқандай результат болмайды деп. Сол кезде маған күледі, мен дизи ішкім келіп кетсе дейді, жүгіріп барып бір алма жеп алам дейді да. Біз миымызда келісу керекпіз да. Қазір мынау дизи, мынау алма, бірақ бәрібір оған. Сен алма жесең де бәрібір, дизи ішсең де бәрібір. Глюкоз алдың, организм нормально, спокойно реагирует да. Бірақ алма өте ағзаға пайдалы, ал дизи ол керісінше оны өлтіреді да, тезірек жаңа өмірден өтуіне алып келеді да. Солай өте күшті ұйқысы реттеліп қалды, жаңағы денсаулығы да жақсарып қалды да. Бірақ видите, адам тез нәпсінің күшіне еріп кетеді ғой. Андай жақсарып келе жатқан кезде қайттан жаман жаққа қарай бұрылып кетеді да. Тәбеттен аштықты ажырата алмай жатады. Ол өте, конечно, біздің менталитетке өте қауіпті екенін түсінбейді да. Біздің ер адамдарымыз, олар бізге мықты болу керек та, энергиясы болу керек. Бізде неге әйел адамдар мықты болып кеткен, қазір ер адамдар әлсіз болып кеткен деген ұғым пайда болып жатыр ғой, Дулатбек мырза, байқадыңыз ба? Әйел адам көп ақша таба бастады, ер адамдар қарағанда деген ұғым пайда болды да. Ол әрине бірінші орында денсаулыққа, гормонға байланысты да. Егер ер адам дені сау болса, оның тестостероны жоғары болады да, ол көп ақша табады біріншіден, оның энергиясы күшті, ол әйелмен келіп бір үйде бүйтіп жатып, ұрсып отыруға уақытысы да жоқ та, оның психикасы тыныш еркек та. Сол үшін де ең бірінші мен айтатынын бұл жерде біз әйел адам ретінде дұрыс тамақтануды қолға алсақ, ер адамымыз көп ақша табады. Әрине, одан кейін ол ұзақ өмір сүреді да. Өкінішке орай, қазіргі таңда 40-45 жастан кейін бізде ер адамдар тез өліп кетіп жатыр. Ол статистика. Мысалға, Дулатбек мырза айтып кеттіңіз, сізде мысалы реанимацияға қанша жастағы ер адамдар көп түсіп жатыр қазіргі таңда? Мысалы, мен бұрын кардиология орталықта істеген. Ол жерде кәдімгідей 30 жасар, 35 жасар, 30-дан жоғары ер адамдар көп түсетін. Және де бір айырмашылығы ер адамдарда ешқашан ауырмаған болады. Бұл ер адамдар тексермейді ғой. Ер адамдар дәрігерге вообще бармайды. И өмірі ауырмаған болып жүреді да. Ал енді инфаркт білесіздер ғой, білінбейді да. Атеросклероз деген нәрсе бар ғой, тамырдың ішінде. Белгілерге мән бермейді да адамдар. Негізі мен ойлаймын, бұның барлығы негізі қант диабетінің белгісі ғой. Ерте инсульт алып қалу, ерте инфаркт алып қалу еркектің, бүйрегінің істен шығып қалуы негізі осы қант диабетінің белгісі да. Бірақ бізден ең соңғы неге қойып қойған ғой, референс бар ғой. 7-ге келген кезде қант диабеті деген учет қаламыз деп ше, андай. Немесе жаңағы гормондар 4-ке барған кезде сіз гипотиреоз деп учет қаламыз деп албаған да. Бірақ ол өте қате ұғым деп ойлаймын. Мен өзім стационарда да жұмыс жасап көрдім. Ер адамдар сол сахардың әсерінен, қант диабетінің әсерінен инсульт, инфарктқа ұшырап жатады да. Менің маманың жағдайында да 3-ші инсульт сол ненің қанттың жоғары болып кеткеннен. Енді жаңа айтып жатырмын ғой, мен тамақ екенін кім мойындамайды. Стресс кімде жоқ, бәрінде бар, әрине. Бірақ оны көтере алатын адамдар бар, көтере алмайтын адамдар бар. Енді кімдерде көтере алады, олар бірінші жаңағы біздің денсаулық базасының үшеуін ұстанған адамдар. Ал енді мен өзім куәмін анамның сол жаңағы бірінші пунктті орындамағанына. Бізге дәрігерлер, енді дәрігерлерге барлығына жаңағы топырақ шашу емес, бірақ біз дәрігерлердің айтқанын тыңдадық. Диетаны айтқан кезде, мінекей осындай жирныларды алып тастау керек, қанттарды, тәттілерді алып тастау керек. Бірақ біз не істедік? Тәттілерді алып тастадық, қантты алып тастадық, орнына мед қойып қойдық, бал қойып қойдық. Қантты, кәмпиттерді алып тастадық, орнына сухофрукты қойып қойдық. Мейіз, финик деген ол өте гликемиялық индексі, нагрузкасы жоғары, быстрый углеводтар. Олар еще ұзақ ұстап тұрады инсулинді. Оларды қойып қойған кезде сол шай, қазақтың сүті бар шайы, қары қосылған шайы, ол сол жаңағы бір тәрелке финик, қазақшасы құрма таусылмайынша, ана самаурындағы шай таусылмайынша, қазақ деген орнынан тұрмайды осы столдан. Сөйтіп, қант көтерілмегенде не көтеріледі? Әрине. Сонда енді тамақтануға байланысты айта кетіңізші осы жерде.
Мысалға еркектер тағы сөйтіп айтайын енді өзіме ер адам болғаннан кейін біз тамақты ұрып аламыз. Негізі андай түсінік бар, пахавать деген нәрсе бар и тамақтану бөлек та, сондай да. В общем, тамақты ұрып аламыз, сөйтеміз да артынан шай ішеміз, обязательно сүтті шай ішуіміз керек. Сол дұрыс па? Мысалы көп жерде осы мамандар дұрыс емес деп жатады. Жалпы негізі шайдан бас тартқан жөн. Шайдың құрамындағы зат жаңағы тамақтағы нутриенттерді, витамин, минералдарды жойып жіберетін қасиеті бар. Сондықтан бірінші біз не істеуіміз керек? Шайдан бас тарту, енді сразу бас тарту мүмкін емес, бірақ ақырындап азайту керек. Например, в течение бір күннің ішінде сіз өзіңіздің жаңа миыңызға глюкозаны беру үшін, қанықтыруыңыз үшін бір стакан қою крепкий шай ішіп алыңыз. Суткасын тәулігіне, бір күнде бір кружка ішіңіз, сөйтіп бастасаңыз болады. Енді оған дейін аштықты тудырмау үшін бірінші біз бір кружка деңіз, бір чауын ба? Бір кесе. Бір стакан, бір кесе, 250 мл аспайтын. Бірақ енді ол аштықты туындатады ғой. Таңертеңге аш қарынға ішкен кофе, чай деген ол дәл қазір сізді тоқтық береді, бірақ оның энергиясы ұзаққа жетпейді. Сіздің ағзаңыз одан кейін тағы да тамақ сұрайды, перекус сұрайды. Ал енді мәселен барлығы неде? Инсулин ұзақ біздің бойымызда тұрып алуының себебі, ол біз оған тыныштық бермейміз. Не істеуіміз керек? Перекус тоқтатуымыз керек. Ал енді перекус тоқтату үшін основной сіздің жейтін тамағыңыз, яғни табағыңыздағы теңгерім, сол жердегі нутриенттердің теңгерімі баланс болу керек арасында. Ақуыз, көмірсу, пайдалы майлардың арасындағы теңгерім болу керек. Егер сол теңгерім сақталатын болса, сіздің ағзаңыз тамақ сұрамайды, перекус сұрамайды. Сонда жаңағы теңгерім дегеніңіз, яғни калория ма? Негізі тамақ деген ол калория. Жоқ, калорияны есептеп отыру арқылы ма теңгерім дегеніңіз? Есептеуге де болады, енді оның әртүрлі методтары бар. Оны формулалармен есептеп сіздің жасыңызға, бойыңызға, жынысыңызға, физикалық белсенділігіңізге сәйкес калорияны есептеуге де болады. Бірақ оның балама түрі, қарапайым түрі де бар. Жай тарелкенің жаңағы несін аламыз да, тарелке баламасы деген бар, тарелке ережесі деген бар. Сондайды айтпасаңыздар, қарапайым халық калорияны түсінбейді, өлшемейді. Ол қиынырақ болады, миға ауырлық туғызады. Өйткені әр тамақты өлшеп, немен таразға өлшеп отыру адамға өте қиын. Қиын. Қиын, сол себепті қияли әңгіме деп айтады да, көп ондайды қабылдай алмайды. Сол себепті оның енді оңай балама түрі бар. Тарелкені аламыз, күнделікті персональный тарелке әйел адамдарға 22 мм диаметр, 22 сантиметрлік. Сосын ер адамдардікі 24, кішкене үлкендеу. Сондай тарелкені аламыз да екіге бөлеміз. Жарты 50-50% көкөністер болу керек. Көкөністер болғанда да ол жерде бізде не крахмалистый көкөністер бар. Көкөністерінде жақсысы бар. Клетчаткалары молынан салу керек. Сосын енді қалғаны 50% бар, 50% тағы да екіге бөлеміз. Сонда 4-тен 1 тәрелкеге біз ақуызды толтырамыз. Ақуыз дегеніміз ол кәдімгі таза ақуыздар, ет, қос, балық, жұмыртқа деген сияқты. Сосын қалған жаңағы 4-тен 1 бөлігіне ғана барлық жаңағы проблема, сахарға да алып баратын, семіруге де алып баратын проблема ол углеводтан, көбісі майдан деп ойлайды. Негізінде көбінесе біз жоғарғы углеводты тамақтардан семіріп жатырмыз. Майдан дегеніңіз жаңағы еттің майын айтып жатсыз ба? Бәрі-бәрі май енді өсімдік майына және жануар майына бөлінеді ғой. Енді негізінде басымдылықты өсімдік майына берген дұрыс. Осылайша жаңағы тәрелке баламасын, правила правильной тарелки, дұрыс тәрелке ережесін сақтап тамақтанатын болсақ, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас, осылай 3-ке бөліп тастайтын болсақ, онда адам семірмейді. Және инсулинге төзімділік болмайды клеткаларда. Сіз сонда консультацияда осындай қарапайым мүмкіндігінше тамақтануды қарапайым тәсілдерін үйретесіз, өзіңізге келген науқастарды. Енді мен арықтату марафондарын жүргізіп жүрген жоқпын. Соңғы кезде тек қана қант диабетімен айналысып жүрмін ғой. Енді қант диабетінде бұл жерде егер сау адам болатын болса, біз онда жасына, бойына, жаңағы физикалық белсенділігіне, салмағына қарап есептейміз. Кім қанша белок, углевод жеу керек. Ал енді қант диабетіне келетін кезде біз олай есептей алмаймыз. Себебі ол жерде инсулин гормонының жеткіліксіздігі деген проблема бар.
ол әркімде әртүрлі болады. То есть әркімнің ағзасы әртүрлі қабылдайды оны. Осы жерде бір нәрсе айтып кетейін. Көп адамдар, мен енді тиктоктан, инстаграмнан көрген адамдар маған меню бере қойыңызшы деп сұрайды. Мен қант диабетімін, маған меню беріңізші деп сұрайды да. Мен айтамын, қант диабетінде дайын меню, стандартный меню деген ол жүрмейді. Иә. Бірақ сондайлар бар ғой негізі, интернетте. Иә, меню сұрайтындар. Жоқ, менюлар бар ғой. Меню сататындар бар, иә. Сондай бар. Меню сататындар бар, бірақ мен меню сатпаймын. Мен сол менюді қалай құру керек екенін үйретемін. Жаңа сіз айтып отқан сияқты, өйтіп формуламен миын ашытпаймын, оларға мен оңай способпен үйретемін. Өйткені ол жердегі адамдар оқыған жастар емес қой, өйткені жас көлемі, жас аралығы 30 жаспен 80 жасқа дейін адамдар бар. 78 жастағы апа болды. Ол адамдарға мен формуламен есептетіп ота алмаймын ғой. Сол себепті оларға мен кәдімгідей солардың балама тәсілін үйретемін. Қандай күшті? Иә, бұл жерде тарелка режимі дегенде алақанға өлшеп тарелканы бөлесіз ғой. Мысалға негізі бізде қазақтардың бір несі бар, минусы бар біздің қазақ халқының, мүмкін біз көшпенділер мен өмір сүргеннен кейін ба, біз негізі көкөніске, клетчаткаға негізі жоқ халықпыз ғой. Ешкім бізде бешбармақ жеп отырған кезде қасына шөп шалам, пайдалы клетчаткаларды қойып жей алмайды. Ол ауыз рецепторларымен де тікелей байланысты да, гастроэнтеролог маман ретінде айта кетейін. Менің көп пациенттерім айтады, мен ондай шөптерді жей алмаймын дейді. Бірақ арықтағым келеді дейді. Мен де сол ғой. Иә, бәрімізде де сол ғой, мысалы көп. Бірақ сіз күнделікті аздан өзіңіз үйретесіз. Мына біздің аузымыз 21 күннің ішінде рецепторлар чувствительный бола бастайды. Мысалы руккола дейміз, қазір өте көп қой, өттің жұмысын жақсартатын пайдалы шөптер, клетчаткалар, олар Амина ханым айтпақшы өте жақсы адамның арықтауына көмектеседі. Не только арықтау, ол денсаулықтың несі ғой, шектің жұмысын жақсартады. Ол еще жаңағы шектегі бактерияларды питать етеді, бір жақсы жер клетчатканың, и ол ұзақ уақыт адамға тоқтық беріп тұрады. Мысалға сіз азанда круассан жеп алсаңыз, сіз 2 сағаттан кейін обязательно тамақ сұрайсыз. Егер сіз таңертең міндетті түрде глюкозаны баяу отыратын қасиеті бар. Тоқтық ұзақ уақыт былайша қарапайым айтқан кезде ол тоқтықты сақтап тұрады. Клетчатка жеп алған адам, ол міндетті түрде түске дейін спокойно жүре алады да. Жүгіріп барып пирожки, столовыйдағы тамақтарды аузына тықпайды. Түсте уже осознанно екінші түскі асын іше алады. Сол үшін біз күнделікті режимға клетчатканы қосуды үйренуіміз керек. Әрине ол бірден бір Амина ханым айтқанда жарты тарелканы жей алмаймыз, бірақ біз күнделікті аздан қоса отырып организмді үйрету керек. Әсіресе ауыздағы мынау сілекей бездері, ферменттер бәрі оны үйренеді. Үйренбейтін нәрсе жоқ мысалға. Оны үйренеді, одан кейін сен уже күнделікті сол клетчатка жегің келіп тұрады да. Шөптер, ол өзбек халқы, ұйғыр халқы, орыстар уже үйренген. Олар кішкентай кезінен оларға аналары жаңағыдай турап беріп, рационға қосып, қазір брокколи жейтін қазақ жоқ қой негізі. Ал орыстар олар спокойно жей береді. Брокколи, цветная капуста дейміз, олардың бәрі өте ағзаға пайдалы клетчаткалар. Соларды жеп жаңағыдай жақсы қабылдайды да. Біз соны үйренуіміз керек өзімізде. 21 күн сіз сол табақ теңгерімін жасап, тамақтансаңыз, одан кейін бір жерге барасыз ғой. Дастарханға қарайсыз, егер клетчатка болмаса, клетчатка қайда деп отырасыз. Белок қайда. Неге белок жоқ? Неге кілең углевод деп отырасыз. 21 күнге челлендж бастау керек болып тұр ғой. Мынандай ғой, біздің ауыз рецепторларымыз нені жейді, соған үйреніп қалады. Кішкентай кезінде көкшөп жеп өскен бала, ол вообще кол ашпайды ғой. Ішкісі келмейді оның, не тянет. Ал кішкентай кезінен чупа-чупс, тәтті компьютерді жеп өскен бала, ол обязательно кол ашеді, горилл ашеді, тәтті дүкендегі бүкіл тәттіні жейді. Ал бірақ сіз балаңызға жаймен өзіңіз арқылы үйрететін болсаңыз, балам бұл зиян, нандай тамақтар жейік деп, ол бала деген тез үйренеді. Ер адамдарда негізі бала сияқты ғой. Сіз не жасап бересіз, соған тез үйренеді ғой. Басында ұрысуы мүмкін, бешбармақ қайда, манты қайда деп, Бізде мысалға борышты, мен үйде борыш жасаған күні уже
обязательно жанына бір чебуреки ма самса ма пісіреді тост жасаған күні. Ну енді сіз бір ұрсасыз, екі ұрсасыз, одан кейін үйренесіз ғой, аштан қалсаңыз по-любому жейсіз ғой, дұрыс па? Сіздердің подкасттан кейін ұрыспайтын сияқтысың ғой. Давай, клетчатканың қайда? Жоқ, жаңағы нені борщ ішкен кезде самса дедіңіз ба? Самсаны оны түскі асқа жесеңіз болады. Иә, түскі асқа көп емес. Ал енді кешкі аста біз табақ теңгеріміз жаңағыдай тура таңғы ас түскі астағыдай болады да, тек қана кешкісін бізге углевод керек емес. Өйткені углевод энергия беретін глюкоза ғой. Энергия қай уақытта керек бізге? Күндіз қимыл қозғалыста жүрген кезімізде керек. Жұмыс істейтін кезде керек қой біз. Мысалға таңертең біз міндетті түрде углевод қосуымыз керек, бірақ жеңіл углеводтар емес. Булочки, пирожки, круассандар емес. Баяу углеводтар, ұзақ қорытылатын, мысалы гречка дейміз, булгур дейміз, баяу жаңа ағзаға сіңетін углеводтар, олар бірден қанттың көтеріліп кетуіне алып келмейді, инсулиннің көбейіп кетуіне алып келмейді. Ол жаймен сізге энергия бере отырып, углеводтардың бәрін жамандай алмаймыз. Пайдалы углеводтар міндетті түрде керек. Егер сіз тұрып жұмысқа баратын болсаңыз, ол сізге энергия береді. Жоқ, углеводтар керек, глюкоза ол міндетті түрде біздің ағзамызға керек нәрсе ғой. Кешкі уақытта кішкене қысқарту керек, өйткені біз уже ұйқыға жатуымыз керек. Кешке керісінше белоктарды кішкене көбейту керек, тұтынуды. Мысалға ең қарапайым зат ол жұмыртқа ғой. Қолдың жұмыртқасының аға. Кешірім өтінемін. Жаңа сіз айтасыз ғой, мен деген семіріп жатырмын деген сияқты. Енді сіз күнде жаңағы түнгі емес шығарсыз. Үйге келетін, үйге мысалы 7 сағаттық, 8 сағаттық жұмыс істеген күні, кешкісін үйде болған күні, сіз жаңағы табақ теңгерімін сақтасаңыз, келесі уақытта сіз соған уже подстраиваться етесіз. Кешкі жататын уақытқа углевод жесеңіз, сіз ұйықтайсыз, ол кезде сіз глюкозаны шығындай алмайсыз. Шығындалмаған энергия қайда кетеді? Запас энергияға кетеді. Запас энергия деген ол бізде май. Май болып жиналады. Біз ана кесіртілік жасалады ғой бізде. Сол кезде или вообще басқа да операцияларға талай қатыстық қой. Ең арықпын деген адамның өзінде де кәдімгідей май болады екен ғой. Ішінде. Ал біздің қыздарды енді айтпай қойық ары қарай. Қазір енді негізі қыздардың көбінде висцеральды жир ғой. Қарын деген бұл өте қауіпті. Ағзаға қатты воспалительный процессті оятады. Миома, киста, эндометриоз дегеннің барлығы ол іштегі майдан ғой. Іштегі майды емдемей, сен ана жерден қаншама гинекологтың берген гормондарын ішесің, одан бөлек қаншама жаңағы күшті Мирена деген спираль салдырып алдым, эндометриозым күшті емделіп кетеді деп жүреді ғой әйел адамдар ше. Мысалға да мен айтам да күлкім келеді ішінен. Әрине мен жаңағыдай түсінемін ол кісілерді. Күлкім келгеннен бұрын ол негізі бауырдағы май да. Іштегі май ол бауырдың айғайлаған белгісі ғой, бауыр май басып жатыр. Ол бізде бүкіл гормондар бауырға келіп синтезделеді да. Яғни бауыр біздің лаборатория. Ол айтады, мына елге мынанша эстроген керек, мына еркекке осынша тестостерон керек деп бөліп беріп отырады да. Бауырды өтті емдемей гормондарды дұрыстау деген жоқ. Қазіргі таңда әсіресе экоға жүгіріп бара жатады да. Салмағы 100 килограмм, айтасың, эко саған не керек дейсің да. Эко саған не керек? Ол бір рет жасағаннан не получается? 10 рет жасайсың, қаншама гормон үстінен избыток болады, құйылып, оның бәрі бауырға келеді. Опять бауырды құртады да ол. Одан кейін сен денсаулығың күшті болып кету екі талай да. Сонда УЗИст мамандарға барған кезде сізде жировой гепатоз деп жазып береді да? Сол зиян ғой негізі. Жировой гепатоз өте қауіпті. Өйткені мен өзім гастроэнтеролог дәрігер, эндокринолог дәрігер болған соң, мен айтам, сен қазір бауырдағы майды емдемесең, сен жарты жыл, бір жылдың ішінде уже қант диабетіне ұшырайсың деймін да. Бізде ешқандай пациент қант диабетіне ұшырағаннан кейін ол учеттан шықпайды. Өйткені болды уже қант диабеті, сен ары қарай тек қана сол аурумен, аутоиммунды өте қауіпті аурумен өмір сүруің керек та. Ойлаңызшы, қайтымсыз процесс та. Былайша айтқан кезде Құдай сақтасын, ол рак сияқты ғой. Рактың өзі емделіп кетеді ғой бастапқы сатысында ше. Ал қант диабет ол емделмейді да ешқашан. Сен өмір бойы дәрі ішесің, өмір бойы инсулин салдырасың да. Ол бүкіл сенің сосудтарыңды жарып жібереді ше. Чуть-что жаңа Амина ханым айтқандай, тамақтану деңгейін бәрі біле бермейді. Поликлиникада 15 минутта эндокринолог оның бәрін ол түсіндіре алмайды мысалға ше. Жаңағы бір жапырақ қағаз береді, осыны жей салыңыз дейді.
ал оны пациент оқи ма, 9-шы столды оқымай ма? Иә, вот 9-шы стол, 5-ші стол, Бізде 1-ші больницада стол. сөйтеміз ғой 9-шы столды. Иә. Бірақ вот Амина ханым айтып берсінші 9-шы столдың ішінде не бар екенін. Не үшін 9-5 деп бөледі, соны айтып беріңізші. Енді менің анам алғашқы ауырған кезінде 9-шы стол тағайындалды, және инсулин ренгалар тағайындалды, сағат 22:00-де салу керек. Бірдеңе единица деп жазып берді. Бірақ енді біз оны қолданған жоқпыз. Бірақ 9-шы столды ұстандық. Қант түспейді. Сонда біз береміз, каша береміз, қара нан береміз, шай береміз, сүтсіз. Бәрі углевод. Иә, барлығы углевод. Одан кейін перекус бар. Иә. Содан кейін обед бар, негізгі тамақ. Негізгі тамақтардың арасында перекустар бар. Қант түспейді. Сосын мен әрі қарай оны зерттеп оқыдым ғой. Сол оқыған кезімде мына жақта лампочка қойып, осылай екен ғой. Мына қате екен ғой. Бірақ сол кезде неге эндокринологтардың 9-шы столдың против жаңа қант диабетіне қарсы стол екендігін неге түсіндірмейді деген менде сондай не пайда болды. Оғым пайда болды. Мен оған енді мен оны білмейтін едім. Менің анам ауырмағанда. Мен оны осы проблемамен енді не алған соң, осы проблема маған тап болған соң, енді мен соны зерттеуіме тура келді. Оны түсінгеннен кейін мен жаңағы табақ теңгерімін қолдана бастадым. Табақ теңгеріммен анамның қанты резко 4-5 көрсете бастады. Сосын оны енді мен басқа адамдармен бөлісейін дедім. Әрине. Мысалға оны деген қаншама адамдар білмей жүр. Маған өте қазір пайдалы болып отыр, себебі енді өкінішке орай менің анамда да сондай проблема бар. Инсульттан кейінгі жағдайда өмір сүріп жатыр қазір. Сол себептен күшті ақпарат беріп жатыр, рахмет үлкен. Мен осы орайда айтқым келеді да. Бізде мысалға шет елдерде қант диабеті біздегі сияқты өте қорқынышты ауру болып саналмайды да. Өйткені ол жерде школа диабетиков деген бар, жаңа диетологтар, нутрициологтар барлығы сол адаммен жұмыс жасайды. Бізде өкінішке орай, мысалға мен қалалық үлкен поликлиникаларда өзім консультант болдым, мысалға эндокринологтар. Бізде де бар ғой школа диабеті. Олар бізде поликлиникаларда жұмыс істемейді көбісі. Олар кімдер? Негізі диетологтар ма? Негізі олар өйткені диетологтар екеніне мен күмән тудырдым, мен өзім бардым ғой оған. Иә. Олар көп поликлиникаларда өкінішке орай негізі жұмыс жасамайды. Мен өзім эндокринология оқыған кезде ол пациенттің школа диабетика деген қалай жүру керек, ол пациент міндетті түрде ай сайын аяқтарын тексеріп тұру керек, қалай тамақтанып жатыр, бүкіл анализдерін алып тұру керек, тамақтануды үйрету керек ана пациентке, былайша айтқан кезде. Образ жизни, не только тамақтану, қандай аяқ киім кию керек, аяғы оның жаңағы тамырлар жарылып, аяғын кесіп тастамас үшін қалай күтім жасау керек, тырнағын қалай алу керек, мысалға да. Одан бөлек жаңа қандай киімдер кию керек, қандай аяқ киім кию керек, соның барлығын негізі школа диабетиков деген үйрету керек. Оны айтады екен негізі, бірақ тамақтануды айтпайды екен. Тамақтану барлығы негізі пациенттер сол жерге бару керек. Бізде өкінішке орай пациенттер инсулиндерді көтереді да жүгіріп жүреді ғой. Анандай инсулин сабасам жақсы кетем, бешбармақ жей берейін, немесе жаңағы дефициттер толтырмай қояйын деп жүре береді да. Қазір бізде Қазақстанда өте қатты асқынып тұрған, мен жақында ғана сол поликлиникаларда консультация жасап жүрмін. ХПН, яғни бүйректің жеткіліксіздігі да, созылмалы жеткіліксіздігі, гемодиализ орталықтары өте көп. Ал ол орталықта кімдер емделіп жатыр? Ол орталықта қант диабетінің асқынып кеткен пациенттер жатыр да. Гепатит созылмалы және қант диабеті да. Өйткені олар уже ары кетсе бір 3-5 жылда Құдай сақтасын, бұл өмірмен уже қоштасады. Ал соған дейін жеткізбеудің амалын біз ойластыруымыз керек та. Жаңа Амина ханым айтпақшы, қант диабеті енді басталған жас адамдар көбісі түсінбейді. Уже асқынып бастаған кезде аяқтары дуылдап, аяқтары қышып,
сосын жаңа аяқтары дуылдап болғанда не қылады екен, түнде мазалайды екен, как андай не сияқты, андай қышып па сөйтіп мазалайды екен. парестезия деп айтылады, яғни бізде нейропатияның шеткі қан басы тамырларға яғни дұрыс қан жетпейді, былайша айтқан кезде. Бірінші бізде макрососуды, яғни үлкен сосудтар, инсульт, инфарктқа ұшырап қалады пациенттер, немесе микрососудтар, ол бүйректің, көздің, аяқтың жаңағы тамырларына қан дұрыс бармағаннан кейін ол пациенттер ерте сол органдардан айырылып қалып жатады. Негізі пайда болды ма, жүгіріп, ол поликлиникада, әрине бізде поликлиника бар, Құдайға шүкір, барлығынан көмектесіп жатыр, иә. Бірақ та біздегі препараттар шыны керек уже ескірді. Глюконил 10 жылдан бері, 10 жыл емес, көп мен көзімді ашқалы көретінім, глюконил береді, немесе жаңағы соңғы бұрынғы келе жатқан препараттар береді. Ал біз уже современный өмірде сүріп жатырмыз ғой. Ол пациент, ол келеді да, ол пациенттің бауырын ауыртып жүреді ғой. Аяқтайсысы бір айдан кейін 2-3 есеге көтеріліп кетеді да. Итак, өзі жировой гепатоз, анау келді, үстінен дәрі ішті, бауыр вообще жұмыстан шығып қалды да. Біздің жағдайымызда біздің мамамыз тіпті анадай синтетический препараттарды асқазанын қабылдамайды. Құсат кері тебеді. Оны іше алған жоқ, жақтырмайды. Сосын маған келетін клиенттердің көбісі сондай. Бауырымды ауыртып жатыр. Әлсіреп қалады олар бауыр ауырғаннан кейін. Асқазанды ауыртып жатыр. Несін сол жаққа гепатотоксичный. Ол препараттар гепатотоксичный препараттар. Оны бауыры дұрыс емес адам ішетін болса, 3 ай іші өтіп тоқтамаған ғой, менде бір пациент сахарный дейді. Сен не іштің десем, жаңағы метформиндерді айтады да, олар әрине стимулировать етеді. Кешетін жаңағы өттің, бауырдың жұмысын, бірақ бауыр ауыратын адамға ол нагрузка болып кетеді да. Біріншіден питанияны дұрысталмайды, ұйқысы дұрыс емес, плюс химический препараттар. Осы жерде менің бір сұрағым бар да, егер де табақ теңгерім мен қантты нормада ұстап, адам өзі бақылауға ала алатын болса, өзі басқара алатын болса, неге ондай препараттарға біз жүгінеміз? Неге соны көбінесе жаңағы басымдылық айтып, эндокринологтар пациенттерге түсіндірмеске? Әрине бұл жерде біздің барлық пациенттеріміз ол дұрыс тамақтануды білмейді, жаңағыда ағзасында не болып жатқанын білмейді. Каждый пациент ол индивидуально ғой, былайша айтқан кезде ше. Мысалға біз ол препараттарды алып тастай алмаймыз. Бірақ протоколдан алып қоя алмайсыз. Ол препараттардың орнына жақсы препараттар да бар да. Жақсы препараттар бауырға нагрузка түсірмейтін, жаңағы қандағы қан деңгейін нормада ұстап тұратын. Бірақ өкінішке орай ол көп пациенттерге негізі жете бермейді менің түсінуім бойынша. Өйткені жаңағы ол препараттар кішкене қымбатырақ тұрады. Не для эфира. Бірақ та мен пациенттерге айтқым келеді осы орайда, егер сіз қиналып жатсаңыз жаңағы препараттардан, онда міндетті түрде эндокринолог дәрігеріне барып, міндетті түрде гастроэнтеролог дәрігеріне барып, келісе отырып та сізге жағатын препаратты қолданғаныңыз дұрыс деп айтқым келеді. Өйткені соңғы кезде мен әрине өзім жеке клиникада жұмыс істегеннен кейін мен поликлиникадағы пациенттердің жағдайына қарап айтып жатырмын да бұл ситуацияны. Өйткені мен өзім гастроэнда болғаннан кейін, плюс клиникалық фармаколог болғаннан кейін ол процесті түсінемін да. Ал мысалға эндокринолог дәрігері ғана болса, гастроэнтеролог дәрігері ғана болса, ол процесті түсінбей қалуы мүмкін ше. Ал пациенттер бұл жерде қиналып қалады да. Бауырын қарайын десе, бауыры дұрыс емес, сахарын қарайын десе, сахары дұрысталады, бірақ бауырын құртып алады да екі ортада. Соған сізге қоса кетсем, жаңа айтып жатсыздар ғой, ішкі органдар, яғни сахар диабетінің асқынуы. Біз енді Инстаграмда, әлеуметтік желілерде, мысалға мен реаниматолог дәрігер болғаннан кейін әрқашан ауыр жағдайларды айтамын да. Себебі өзімнің жұмысым сол, көретін науқастарым сол. Енді қазір есіме түсіп отыр. Баяғыда бір қанша жыл бұрын есімде бір апаны емдегенмін. Ол апа учетта тұрады сахарный диабетпен, инсулин резистентный, инсулин зависимый, инсулин қабылдайды. Ол кісіні түсініксіз жағдай болды басында. Қан қысымы өте төмендеп кеткен. Яғни қан давлениясын ұстамайды. Біз түсінбейміз. Яғни барып жүрек қан тамыр жүйесін барлығын тексереміз. ЭКГ бар, эхо сердца бар, және де мына өкпесі жағынан да барлық жағынан тексереміз. Жүрекке қатысты анализдердің барлығын аламыз. Жүрегінде инфаркт жоқ. Сіздер білесіздер,
қан қысымының түсуіне мысалға не үшін түсіп жатыр десеңіз, яғни жүрекпен проблема болу керек негізі, или мысалға гормональный болу керек деген сияқты. И мүмкіндігінше қарқынды терапияны жасадық. Бізде қан қысымын көтеретін дәрілер бар. Әрине. Реанимацияда соны жасадық. Сонда да күн өткен сайын апамыздың жағдайы нашарлай бастады. И мен отырып, енді лечащий доктор болғаннан кейін отырамын да мен ойланам. Біраз литератураларды қарадым сол кезде. Бұндай жағдай бірінші рет болды да бізде. Мысалы давление ол көтерілу керек, емделу керек та, мысалы инфаркт жоқ болса. И сол кезде мен біраз литератураларды қараған кезде барлығы, яғни жаңа сіз айтып жатқандай күтімге байланысты екен, режимді ұстануға байланысты екен. Апамыз диета ұстамайды екен. Кейін біздің дәрігерлікте анамны жинау дейді ғой, сұрастыру. Уже болмағаннан кейін баласынан отырғызып қойып сұрағам сол кезде. Яғни дұрыс тамақтанбайды екен. Ол бір. Потом инсулинін уақытымен салмайды екен. Сол инсулинді салу арқылы апаның өмірін сақтап қалдық десе болады. Яғни инсулинді бізде арнайы аппараттар бар. Соған үздіксіз қосып қойдым. Мына жағынан медсестраларым арқылы жаңағы қанттың деңгейін бақылап отырдық. Яғни қатты түсіріп жібермеу керек, қатты көтеріліп кетпеу керек. Қатты түсіріп жіберсе, онда аламыз да глюкоза құямыз тамырына. Глюкоза құямыз, мына жақтан инсулинді енгізіп отырдық. Сол арқылы уже нәтижесін көрдім. Давлениесі, қан қысымы өз-өзінен көтерілді. Яғни, оказывается, сол жүрекке де қатты әсер тигізеді екен. Яғни, бірден уже адам қайтыс болып кетуі мүмкін. Негізі адам былайша айтқан кезде гормондармен ойнауға болмайды да. Көп осы олар тез комаға түсіп кетуі мүмкін ше. Даже кез келген гормон, инсулин болсын, жаңағы ТТГ, қалқанша безі гормондар болсын, негізі пациенттер былай жасайды. Кішкене ішіп жүреді да, немесе кішкене инсулин салып жүреді да, салмай қоя салады. Бірде салады, бірде салмайды. Бірде салады, бірде салмайды. Былайша айтқан кезде гормондармен ойнауға болмайды. Олар өте қауіпті, олар тез арада комаға түсіп кетуі мүмкін да. Әшейін қарапайым гормональды препараттарды ішіп жүрген пациенттер болсын, оны эндокринологтың бақылауынсыз үзіп тастауға, ішпей қоюға мүлдем болмайды. Былайша айтқан кезде сіз гормонды жай таблетка деп қабылдамауыңыз керек. Ол жизненно важный жаңағы фактор да, сіз оны ішіп бастадыңыз ба, сізге дәрігер оны тағайындады ма, сіз сол бойынша жүріп отыру керексіз да. Және де ашылуға байланысты айтып кетейін, Амина ханым да айтып кетті, көп пациенттер дұрыс тамақтануды білмегеннен кейін жаңа қайта қарны ашады, нан жейді, бешбармақ жейді, қамыр жейді, ұн жейді, нанға майды жағып жейді, олар инсулин гормон түсіре алмайды. Сол үшін олар, ол пациенттерді мен түсінем, олар әрине тамақ ішкісі келіп тұрады. Одан сайын аштықты шақырады. Ашыға береді да. Олар сол үшін мен пациенттерім бар, холодильникті қарауылдап отырады, толтырып қояды, жей береді. Бірақ оған жаңа Амина ханым сияқты ешкім түсіндіріп отырған жоқ, сен мынанша белок же. Амина ханым әрине басына түскен соң оның бәрін изучать етіп отыр. Пациенттерді солай ізденсе екен деймін да, мысалға. Мен бүкіл пациенттеріме айтамын, сіздің денсаулығыңыз ол ең бірінші сізге ғана керек. Ол дәрігерге, сіздің туыстарыңызға, сіздің балаңызға, сіздің жаңағы жолдасыңызға керек емес қой. Сіз мысалға ертең асқынып аласыз, бұл өмірден өтсеңіз, там 2-3 күн жылайды, бір-екі адам, ұмытыласыз ғой. Былайша айтқанда сіз тек өзіңізге ғана керексіз. Бұл ащы шындық дейсіз ғой. Бұл өте ащы шындық. Сол үшін мен айтатын едім, сіз ең бірінші өзіңізді жақсы көру керексіз да. Міндет қой бізде пациенттер келеді ана поликлиникаға, сахарым түспей жатыр менің, айғайлап, бер маған инсулин, ана жақтан алдыртып бер деген сияқты. Оған дейін кола ішкені, қант саналмайды дейсіз ғой. Оған дейін, ол үйіңде не істеп жатырсың деген саналмайды да. Содан бір нәрсе болса, дәрігерлер кінәлайды. Әйелімен ұрсып қалса, жүгіріп келеді да поликлиникаға. Сахарым көтеріп кетті менің деп ше. Мен білемін ондай пациенттер өте көп. Мен тәжірибем поликлиникада да, клиникада да бар болғаннан кейін, сіз бірінші өзіңізге керексіз деген түсіндірім келеді да пациенттерге. Дұрыс тамақтану сізге керек. Ол нутрициологқа да керек емес, ол бізге де керек емес. Менің мысалға дәрігерлер міндетті де емес ол.
қазір құдайға шүкір интернет дамыған заман, иә. Қазір құдайға шүкір өте көп доказательный базадағы сайттар бар, иә. Ақпарат өте көп. Ақпарат өте көп. Даже ағылшын тілін білмесеңіз де сіз хотя бы соны көшіріп алып, переводқа салып, питанияңызды дұрыстап, бірақ қарапайым халық ол ақпараттардың қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін ажырата алмайды ғой. Сол дұрыс емес методтарды қолданып, денсаулықтарын құртып келген адамдар бар. Әрине. Желідегі ақпараттың бәрі пайдалы деп. Қазіргі таңда мен бір чатты көрдім, тек сумен ашығу деген чат бар екен ше. 7 күн су ішесің, сосын арықтап аласың деген сияқты ше. Бұл әрине өте қауіпті да. Немесе тағы бір дәрігер емес адамдар айтады да, 2 күн фрукты же, овощи же, 1 күн сорпа іш дейді. Сонда оны қалай түсінуге болады да, біздің өтіміз каждый 4-5 сағат сайын опорожение жасап тұру керек, тамып тұру керек. Өтіміз өкпелеп қалады дейсіз. Иә, өтіңіз асқазан, сіз стресс аласыз қой. Сіз 7 күн су ішпейтін болсаңыз, сіз ағзаңыз стресс 15 килограмм арықтайсың деген рекламаларға қалай қарайсыз? Осы сұрақты айтпақшы. Маман ретінде осыны айта кетіңіздерші толығымен. Бірақ өкінішке орай, қазір бітіре салайын, өкінішке орай сондай мамандарға жабысып тұрып жаңағыдай халық жүгіріп бірге жүреді да, бүкіл ақшасын төлеп та, ал өкінішке орай медициналық білімі бар, шынымен эксперт, сол саланың мықты мамандарына келген кезде олар сараңдықты бастайды да, жаңағыдай. Ой, мен утрана сумен ашыға салайын, немесе овощи жей салайын, 1 күн 1 аптада сорпа іше салайын деген сияқты. Өте қауіпті. Денсаулықтарыңызбен вообще ойнамаңыздар. Ол біздің денсаулығымыз ол. Мысалы, біз медицинаға түскен кезде ойладық қой. Мен сол кезде күлгем. Мен банковский делаға бірдеме құжатты құртып қойсаң, жұрт тастай саласың ғой. Бумага деген сияқты. Адамның денсаулығын құртып қойсаң, ол қайтып келмейтін процесс қой. Сен ол адамды ол дүниеге аттандыруың әбден мүмкін да. Сол үшін де денсаулықтарыңызды бірінші ойнамаңыздар деп айтқым келеді халыққа ше. Ол бір ойыншық емес, қайтып бауырды бүйтіп сала салатын, өттіңді қайтып орнына басқа өт қойып ала салатын. Маған да көп адамдар келеді, ашығып жаңа қантын түсіретін. Әрине ашыққан кезде ағзаға тамақ түспеген кезде қант түседі. Бірақ енді ол сол тамақ жемеген уақытқа ғана түседі ғой. Одан кейін адамда аштық пайда болады, жор пайда болады, қарбытып жей бастайды, қан қайтадан көтереді. Бірақ сол жеген тамақтың энергиясын ағза уже шығындай алмайтын болады. Өйткені нені құртып жатыр? Бұлшық еттерін ыдыратып, метаболизм төмендетіп жатыр да. Біз енді базовый метаболизм деген бар ғой. Әрине. Ұйықтап жатсаң да, ешқандай қимылдамай жатсаң да, ағзаның өзіне тратить ететін энергиясы бар. Ол да за счет глюкозы жұмсалады. Сол себепті кейбір жағдайларда адам жаңағы белокты дефицит қылады да рационында, белок жемейді да, бұлшық еттерін өсірмейді, майды өсіре береді. Ал енді біздің ағзамызда глюкозаны шығындайтын ең үлкен орган ол бұлшық ет қой. Ал көбісі сол жаңағы бұлшық еттерін ашығумен ыдыратып атады. Енді ашыққан кезде адам энергияны қайдан алады? Глюкоза келіп жатқан жоқ. Сырттан энергия келіп жатқан жоқ. Сондықтан ағза өзінің бойындағы энергияны жұмсай бастайды да, бұлшық еттерді энергияға жұмсай бастайды. Сөйтіп арықтаған кезде әдемі емес болып, денелері салбырап, сөйтіп арықтап жатыр. Сосын эндокринолог маман ретінде осы артық салмақтың тағы бір пайда болуына мысалға өттің де қатысы бар дейді. Сол туралы. Ол менің любимый темам, әрине. Бізде өт, бұл біздің ағзамызда майды ертуге көмектеседі да. Мен осы нутрициологияға келгендегі себебім, әрине, ол ең бірінші осы каждый биохакинг дейді ғой жаңа, қатты бір деңгейде зерттегім келді да. Сол үшін өт, бауыр туралы көп нәрсе оқи бастадым да. Өйткені менің пациенттерім, әсіресе асқазан ішек жолдары аурулары бар пациенттер, оларға дәрі бересің, диетасын ештемесін түсіндірмейсің. 1 ай күшті болып жүреді да, қайтадан келеді ғой. Доктор, мен дұрыс болмай тұрмын, қайтадан доктор, мен өтім жүрмей тұр деп ше. Уже мағанандай стыд пайда болады, ят, бірдеңе білмей тұрмын мен деген сияқты. Не үшін мен бұлар қайтадан келеді маған деген сияқты пайда болды да ұғым. Содан кейін мен уже нутрициологияны зерттей бастадым. Біздегі өт ол бүкіл жаңағы майды ертуге көмектеседі да. Өті танбайтын адам
хоть 1000 рет диетаға отыр сен, жаңағыдай ашық сен, сен ешқашанда арықтай алмайсың деген келеді. Сонда застой желчи деген болады ғой. Застой желчи ол бауырдың сигналы ғой. Бауыр бізде ол ауырған білдірмейтін орган ғой. Ештемені білдірмейді, бірақ ол өтті толтырып қояды. Сыртқа кожаң, экзема, псориаз, неше түрлін шығарады. Паразиттердің бәрін көбейтеді организмдегі ше. Сонымен қоса ол пациенттердің буыны ауырып жүреді үнемі. Қазір пациенттер бар, көп же айтпай ақ қойын, метажек, гормондар алады, бірақ бауырын қарасаң, бауыры уже быт-шыт болып кеткен да. Ол бауырын емдеуді ойламайды. Гормондар әкеп ананы басып тастасам, яғни симптомдарын басып тастасам, ары қарай өмір сүре беремін деп ойлайды да. Негізі барлық процесс айтып тұрмын ғой, бауыр ол лаборатория. Ол лаборатория біздің ағзамызға не жібереді? Даже жүрегі ауыратын пациенттерге айтқым келеді, давлениесі бар пациенттерге айтқым. Ол пациенттер кішкене бауырын емдеп, дұрыс тамақтануға көшіп, бауырдың қызметіне кішкене көмектессе, давлениесі нормаға түсіп қалады ғой. Олар өмір бойы давлениенің дәрісін ішіп жүруге міндетті емес негізінде ше. Бірақ біз не істейміз? Протокол бойынша сен осы дәріні азанда 2-ін, сағат 10-да ішесің, кешке 5-ін ішесің дейміз да. Бауырды одан ары қарай жұмыс етіп қоямыз да, шаршатып ше. Бауырдың ең жек көретін нәрсесі ол химиялық дәрілер бірінші орында, екінші орында жаңа Амина ханым айтып кеткендей, углеводтар, жеңіл углеводтар, өйткені бауыр глюкоген бөледі ғой инсулинге қарама қарсы. Содан кейін, яғни үшінші орында стресс. Стресс бірінші орында тұрмайды. Әрине, көп пациенттер айтады, доктор, мен арақ ішпеймін, мен көп қыдырмаймын, мен дұрыс тамақтанамын, бірақ та мен бауырым өтім үнемі ауырып застой болып жүреді дейді. Дұрыс тамақтанса мүмкін емес олай болу. Дұрыс тамақтанбай болып тұр ғой. Өйткені ол бұлшық ет қой. Өт бұлшық ет. Егер сен постоянно стрессте жүретін болсаң, постоянно напряжение. Напряжение. Өт дұрыс тамбайды. Әсіресе қазіргі таңда таңертең дұрыс тамақтанбайтын пациенттердің барлығының өті қоюда. Балалардың ішінде тола паразиттер бар. Не үшін? Өйткені біздегі өттің негізгі қызметі бірінші майды еріту. Өзіңіз де білесіз, анатомически бірінші асқазаннан шыққан тамақ оған өт келеді де, шекке келген кезде үлкен майлардың бәрін ертіп, ұйқы безінің ферменттеріне беріп жүреді. Одан кейін ұйқы безінің ферменттері келеді, шекке алып кетеді. Ол процесс бұзылып қалған кезде, все, бүкіл организмде процесс бұзылады. Сен тамақ жегенің, сенің уже артық майың айнала береді да, өт келмегеннен кейін. Сол үшін қазіргі таңда айтып кеткім келеді, көп балаларда стресс, таңертең мамасы какой-то сок, там каша бірдеме бере салады, өті тамбайды. Немесе сіз мысалға круассан мен кофе ішіп алдыңыз, ол да өтіңіз тамдырмайды. Пожалуйста, сізде уже артық салмақ тезірек жиналып бастайды да, басқа адамдарға қараған кезде. Ал егер сіз таңертең пайдалы майлар, жаңағы клетчатка, белок режимін ұстайтын болсаңыз, сіздің өтіңіз спокойно жұмыс істейді. Ол сізге көмектеседі. Даже менде қазіргі таңда пациенттер бар, жаңағы арықтауда жүрген, өтімен жұмыс істеген пациент 5 килограмм тастайды да, өтімен жұмыс істемеген пациент 2 килограмм тастайды. Бүгін болды дәл сол ситуация. Мен сұрап отырмын енді, сіз урсодезоксихолевая кислотаны іштіңіз бе? Кешке қарай, неге сізде ондай результат болмай жатыр деген кезде, жоқ, ол керек бет маған, деді да. Пожалуйста, дедім, уже менде чувство вины жоқ да, неге ол ана пациент 5 килограмм арықтамады деген сұрақ болды менің ішімде ше. И сол моментте ол айтты, мен өтімен жұмыс жасаған жоқпын деді. Значит, оға 2 килограмм ғана арықтап тұр да. Бұл жерде өттің маңыздылығы өте үлкен деп айтқым келеді. Ол иммунитетке де жауап береді, паразиттерге де жауап береді. Ішіміздегі ләмбілі, аскарида дегендердің барлығы өттің қызметімен тікелей байланысты. Ол просто так сіздің ішіңізге түсіп кетпейді ғой. Ол бірінші аузыңызға түседі. Аузыңыздағы ферменттер күшті жұмыс істесе, оны өлтіріп тастайды. Одан кейін асқазаныңызға түседі. Асқазан қышқылы күшті болып тұрса, ол асқазанда уже ары қарай кетпеу керек. Біздің даже асқазанымыздың қышқылы жұмыртқаны қуырып жіберетіндей күші бар ғой негізі. Ал бірақ қазіргі замандағы біздің жаңағы ішкен коламыз бар, неше түрлі дұрыс емес тамақтануымыз бар. Оның барлығы келеді да, асқазан қышқылын бұзады, өттің жұмысын бұзады, ауыздағы бүкіл ферменттердің бәрін бұзып жібереді да. Пожалуйста, сосын ішіңе вирус та кіреді, бактерия да кіреді, паразиттердің бәрі қыдырып жүреді. Сонда тағы маған сұрақ туындап тұр қазір өтке байланысты. Менде бір 2 танысым бар. Біреуі өзімнің құрдасым, біреуі бір танысымыздың баласы өтін алдырып саған.
кішкентай бала 13 жастағы. Ары қарай өтін алып тастаған науқастар дейміз ба, адамдар қалай өмір сүреді сонда? Осы орайда айтқым келеді мен. Өтіңізде тас пайда болса, өтіңізді алдырып тастау ол шешім емес. Өтіңізді алдырып тастағанмен сіздің бауырыңыз ары қарай ауруын тоқтатпайды. Ол келеді ұйқы безін алып құртып тастайды ше. Ол шектің жұмысын құртып тастайды. Өт тас операциясына өкінішке орай бізде өте көп пациенттер құмар, дұрыс тамақтанып, өзін күтіп, өттегі тасты ерітудің орнына олар барады да хирургтарға барып операция жасаған жақсы көреді ғой. Любит они прям. Бізде 25 жасар, жаңа айтып кетесіз, 13 жасар, не деген сұмдық, ол өт бізге өте қатты қажетті орган ғой негізі. Ол бауыр өтті бөледі, өт қалташасында сақтайды. Сол кезде бізде жаңағы тамақтанған кезде өте жақсы жаңағы процесс, ас қорыту процесі жақсы жүреді да. Ал егер сіз өт қалташасын алып тастасаңыз, бауыр өт бөлуін тоқтатпайды. Ол өте қышқыл өтті шекке лақтыра береді ғой. Уже ана жерде неше түрлі процесс пайда болады да. Және сіз 2-3 есе тез семіресіз. Өйткені гормондардың жұмысы өт жоқ. Как попало 2-3 есе несін тоқтатып тастайды. Жұмыс істеуін өте қатты тоқтатып тастайды. Сол үшін де өтіңізді алдырардан алдын мен айтатын едім, көбірек ойланыңыз, көбірек консультация алыңыз. Бізде айтып тұрмын ғой жаңағыдай, орган алып тастағаннан кейін бүйтіп орнына сала салатын нәрсе емес. Бізге барлық орган ол өте қатты функция атқарады, Енді түсініп тұрмын, бізде экстренный хирургияда ЖКБ деп айтылады ғой, холецистектомия. Бұл уже міне жетер жеріне жетті, тас уже приступ беріп жатыр. Ондай науқастар сонда алдырмау керек па, әлде сол жағы? Ол енді индивидуально. Приступқа жеткізген кім? Приступқа жеткізген пациент. Дәрігер емес қой. Ол сол уақытқа дейін жеткізбеуге тырысу керек та. Енді жеткен күннің өзінде де шығып кету мүмкіндігі бар. Егер де ол әрине индивидуально да, мысалға, ол адамның жағдайын көру керек, тастың несін көру керек. Бас салып операция жасай беруге әрине болмайды деп айтқым келеді. Бұл жерде міндетті түрде хирургтар қатты ренжіп қалуы мүмкін. Бірақ та өтін алдырғаннан кейін мен науқастарды көремін, олар бәрі маған келеді гастроэнтеролог ретінде, олардың ұйқы безіне өте қатты нагрузка түседі. Бауыры 2 есе қатты жұмыс істеп кетеді. И ол пациенттер өте қатты семіріп кетеді. Сол үшін де мен айтатын едім, әрине хирургтар бізде өте күшті рөл атқарады, бірақ та сіздер соған жеткізбесеңіздер екен деп ойлаймын, и органдарыңызды сақтап қалсаңыздар екен деп ойлаймын. Өйткені орыстар өте бізде жақсы білімді, орыс пациенттер, олар көбінде 10 тас болсын өтінде жүреді. Уақытысында емделеді, дұрыс дәрілерін ішеді, бірақ органдарын сақтап жүреді. Жаңағыдай, крайним случай ақылдасып, алу керек болған кезде әрине оны алып тастау деген жаңағы показанияда болады да. Сол үшін де өт тасын жаңағы бір сондай процесс болды, өттің ішіндегі тасты ғана ала саламыз деп айтқан ғой хирург. Ондай операция жоқ деп мен пациентке шырылдаймын, ондай операция жоқ. Өттің ішіндегі тасты аламайды. Өт алынса ол всегда өзі таспен бірге алынып кетеді. Бірақ өт, жаңа Амина ханым айтты, өт протоктары деген бар, ол жерде тас түзілуі мүмкін. Сіздің егер метаболизміңіз дұрыс болмаса, сосын мен көп көрем пациенттер ұйқы безінің протоктарында тас түзіледі ғой. Это уже шешім емес деп айтқым келеді да. Значит, бұл жерде какой-то бір процесс дұрыс болмайды тұр. Оны дәрігермен ақылдасып, зерттеп, тексеріп, одан да денсаулығыңды түзетуге кіріс деп айтқым келеді пациенттерге. Әрине ең бірінші дұрыс тамақтану, өттің жұмысын жақсарту, барлығы өзіңіздің қолыңызда деп айтқым келеді пациенттерге. Жаңа айтпақшы, хирургтар ренжитін шығар деген. Мен ойымша хирургтар ренжімейді деп ойлаймын, себебі олардың жұмысы азаяды, науқастар азаяды, сонымен көбірек демалады деп жоспарда. Или біз реаниматологтар көп наркоз бермейміз, біздің жұмысымыз азаяды. Наоборот, рахметімізді айтамыз. Яғни, мысалға медицинада, яғни денсаулықта бәрі алдын алу маңызды ғой. Әрине. Жалпы бағынан бері айтып жатқанымыздың қорытындысы, яғни
барлығында, яғни сау кезінде сау органды сақтап қалу. Әрине, иә. Сол кезде хирургтар да ренжімейді, анестезиологтар да ренжімейді. Әрине. Бізге жетпей қаласыздар, яғни. Әрине. В общем, не екенін білмейсіз, операцияның не екенін білмей жүресіз, сіз наркоздың не екенін білмей жүресіз, яғни өтіңіздің тасын алу операциясы болмайды. Сөйтіп, хирургтар бәріміз демаламыз. Қуаныштымын, демалсаңыздар. Сіздер көбірек демалсаңыздар екен. Айтпаңыз. Сосын аудиторияға түсінікті болу үшін жаңағы терминдарды кішкене бір айта кетсек. Мысалы, инсулин дегеніміз не ол? Кейде мен мысалға медик болмасам түсінбейтін едім. Яғни инсулин деген іште бар деп жатсыздар, и инсулин деген дәрі бар. Соны бүйтіп қарапайым тілмен аудиторияға. Қарапайым тілмен айтқанда, инсулин деген бұл бізде ұйқы безі гормоны бөлетін, ұйқы безі ағзасы бөлетін гормон. Ол біздің ағзамызға өте керекті гормон негізі. Яғни инсулин деген біз ол жүріп тұруымызға, қандағы қан деңгейінің нормадан шығып кетпеуіне, глюкозаның, соның бәріне контроль жасайды. Және де сізге энергия беріп, жаңағыдай глюкозаның деңгейінің асып кетпеуіне көмектеседі. Негізі инсулин всегда жаман гормон емес. Ол өте жақсы гормон, ол біздің ағзамыз керісінше қорғап тұрады, барынша шамасы келгенше. Сіз мысалға торт жедіңіз, кола іштіңіз, неше түрлі тәттілерді жедіңіз, бургерді жедіңіз, бешбармақты жедіңіз, артынан инсулин келеді да, не істейді? Глюкозаны тоқта деп тоқтатады. Егер глюкоза көтеріліп кетсе, сіз аласыз комаға түсіп кетесіз. Яғни комаға түсіп өліп кетуіңіз мүмкін. Соны инсулин барынша тоқтатуға тырысады. Сенің ағзаңдағы жаңағы бүкіл органдардың жұмысына, басқа гормондардың жұмысына да көмегін тигізетін гормон ғой негізінде. Ал инсулин деген ол шприцтар болады. Яғни оның аттары бар, өте көп, олардың түрлері қысқа әсерлі, ұзақ әсерлі, орташа әсерлі инсулиндер деген уколдар. Яғни осы инсулинді контроль жасап тұратын уколдар ғой. Оны тек қана қант диабетімен ауыратын науқастарға, бірінші типтегі, екінші типтегі науқастарға эндокринологтың тағайындауында салынады. Бірақ та қазіргі таңда көп байқағаным, Аминахан да айтып келіп жатыр, оңды-соңды инсулин қолданатын пациенттер өте көбейіп кетті. Инсулин всегда шешім емес деп айтқым келеді. Витамин емес дейсіз ғой. Ол витамин емес, ол жаңағы сені сахардан емдеп тастайтын шешім емес. Ол әрине көп салынып кетсе, сенің ағзаңа өте қатты қауіпті әсер көрсетуі мүмкін. Всегда шешімді дұрыс тамақтанудан, жаңағыдай дұрыс образ жизни сақтаудан, дұрыс ұйықтап, дұрыс стресспен дұрыс күресуден бастаған дұрыс. И міндетті түрде инсулинді қолданатын алдын кезде арнайы показания болу керек. Срочный показания болса, оны қолдансады. Ол нормадан сәл көп қолдан кетсеңіз, пациентті комаға дейін алып келуі мүмкін. Енді бағана бір сұрақ қойын деп жатыр едім, әңгімемізде қызу жалғасып кетті ғой. Сұрақ қойын. Амина ханым, мынаған қалай қарайсыз? Мысалға мен тез арықтағым келеді. Бірден 20 килограмм тастай салсам, бірден красавчик болып, бүйтіп Инстаграм күшті жүргізіп, сториске шығатын едім. Олай бола ма істеуге? Ол дұрыс емес. Өйткені ол сіздің денсаулығыңызға тікелей қауіпті деп айтуға болады. Не себепті қауіпті? Өйткені бір айда 15 килограмм салмақ тастау, ол майдан емес. Ол сіз бұлшық етіңізді жоғалтасыз. Көбінесе бұндай неге қалай барып жатады адамдар? Жаңағыдай әртүрлі дұрыс емес методтармен барып жатады. Ашығу, өте қатты дефицит жасау, немесе 2 күн интервальный голодание деген бар ғой. Овощи жеп 2 күн не істейді? 1 күн сорпа ішу. 1 күн сорпа жема сондай. Сонда не 2 күн овощи жейсің, 1 күн сорпа жейсің. Сосын 3 жұмыртқа, 2 апельсин дей ма? Сондай да нелер болды. Ана қазақта сөз бар ғой, аңқау елге арамза молда дейді ғой. Әрине, бұл жерде бізде кішкене медицинаның әлі қатты қарқынды дамымай жатқанның белгісі де болуы мүмкін. Әрине, ол мамандар оқып, білім алып, жаңағыдай дипломированный болса, мен қарсы емеспін, өйткені олар бізге керісінше көмектеседі. Ал егер керісінше ағзаға зиян тиетін заттарды қолданатын болсақ, әрине мен ол жерде көбірек пациенттерге ойланыңыз деп айтқым келеді. Өйткені тек қана су іше беру бұл ағза үшін өте қауіпті деп ойлаймын. 15 күн ашықсам не болады дейді маған пациент.
пожалуйста 15 күн ашығатын жоқ болсаң енді Потом ашуға баратын жейміз. енді необратимый процесстерде Әрине, болады иә ашуға. әрине, иә. Бірақ енді сау ағзаны жаңа қолмен құртып ашығып қажет емес. Иә, арықтаған кезде бір айдың ішінде 2-3 килограмм тастап отырсаңыз, онда сіз дұрыс Өте тастайсыз. жақсы. Иә. Өйткені сіз бұлшықетіңізді сақтап қаласыз және бұл біздің метаболизміміз, жаңа айттым ғой, неге байланысты? Тікелей біздің бұлшық еттерімізге байланысты. Әрине. Егер сіздің бұлшықетіңіз қалып, майыңыз кететін болса, онда сіз әдемі арықтайсыз. Әрине. Плюс енді, конечно, форманы сақтау үшін В общем, тез залға да барып Иә. көмектесуге нәтижеге болады. Маған- жете алмайсың дейсіз Маған ғой? пациенттер келеді да, мен 100 килограмм тез арада 20 килограмм тастай салу керек дейді да. Мен айтамын да, ол саған бір зат емес бүйтіп алып тастай салатын же. Ол сен тез арықтаған кезде, сен тез ағзаны ертерек жаңағыдай қорлап, өлтіруге дейін алып келесің да. Бірінші арықтағанда біз бүйректі құртамыз. Дулатбек Тез мырза айтқан тастағанда. сияқты красавчик болып шыққым келеді, Иә, сразу иә, арықтап иә, әдемі иә. болып шыққым келеді дейді да. Сразу деген нәрсе Сосын енді бұл болмайды. андай ғой, боль, иә, ана Иә. көпшілікке керек нәрсе тез арықтау. 15 килограмм бір айда арықтайсың деп аудиторияны жинап алады да, жаңағыдай марафондар, дұрыс емес Қинайды, марафондар ұстап ұйымдастырып жатады. Сосын кеше маған біреу пікір жазыпты. Мен жаңағы қант диабеттеріне пайдалы ақпараттар беремін ғой, соған кемпір сампыр, қиқым сиқым, қисық мисық, тағы неме еді? Қылтың сылтыңдардың барлығы білгіш болып кетті деп. Білгіш болып кетті деп, иә. Енді сондай жаңағы оқымаған, ешқандай курс өтпеген, білім алмаған эксперттер арықтатып жатыр ғой. Сонда Қандай да бір құжаттар алып алған қолдарына бірақ. Сөйтіп арықтатып жатыр, дұрыс емес, бірақ ол адамдардың өзі сол метаболизм не екенін түсінбей тұр. енді осы жерде бар ғой, шынайы мамандар көп, міне сіздер секілді, дипломированный, бірақ өкінішке орай сол мамандар инстаграмға шықпай жүр. Егер инстаграмға шынайы білімді мамандар шығып, өстіп мысалы подкастқа келіп деген секілді білімімен бөліссе, мысалы жаңағындай дипломы жоқ, тек қана ақшаны көздеген сондай оқып алған мамандар аз болатын еді. Мысалға дәрігердің жұмысын дәрігер атқару керек. Сіз нутрициологсыз ба, сіздің өзіңіздің сфераңыз бар да, әркім өзінің ғана жұмысымен айналысады. Ортада хирургтар, реаниматологтар дем алады. Потому что операция азаяды деген сияқты. Операция азаяды. Операция азаяды. Арықтатады. Ал мен семіріп кеткен адамдар қант диабетіне барған адамдармен күресемін. Мен осы орайда мен арықтататын экспертпін деп айтпаймын. Мен керісінше адамдардың денсаулығын жақсартуға, өтін, бауырын, гормондарын қазіргі таңда маған өте қатты жаныма батады. Көп әйелдер эко жасата салғысы келеді, көп әйелдер жаңағы гормон ішіп арықтай салғысы келеді, көп әйелдер қысқа жолдана операция, бариатриялық операциялар модны ғой қазір. 20 жасар қыз келеді, липосакция жасатқан бір ай алдын. Айтпақшы осы туралы. Ішіндегі майды кесіп тастаған. Осы туралы кеңінен айтып беріңізші. Осы туралы айта кететін болсам, бариатриялық операция деген ол яғни асқазанның бір бөлігін кесіп алып тастауда. Былай жатқан кезде сіздің жаныңыз, жаныңыз деген сондай бір 2-3 емес шығар, сіздің 5-6 асқазаныңыз жоқ шығар, біреуін кесіп тастасаң екіншінің орнына қоя салатын, олар кесіп тастайды да, мен олардың қарап отырған кезде қатты дефицитті қараймын ше. Олар бәрі бір жыл, 1,5 жылдың ішінде қайтадан маған келеді. Мен операция жасаған кезде 15 килограмм арықтадым, қайтадан семіріп кеттім дейді. При этом семіріп кеткеннен кейін ол асқазан сен келтіре алмайсың орнына. Асқазанның каждый клеткасының өзінің арнайы жасайтын жұмысы бар. Мысалға ше, белок жетіспейді. Организмде анализін қарап отырған кезде ферритин жетіспейді. Яғни анемия, пациент өте ісіп кеткен. Отек, бірінші орында белок жетіспегеннен кейін. Екінші орында ол жүріп тұрып күле алмайды. Өйткені ферритин ағзада жаңағы железо сіңбейді, энергия жоқ, ол өмір бойы жаңағы железаны толтырып отыру керек, өмір бойы белокты толтыру керек, сырттан дәрілер арқылы, уже ол асқазан жоқ та. Асқазана баллон салып алатындар келеді.
при этом салмағы 90-100 килограмм да. Мен айтам, сен балоның не істеп жатыр, что-то жарылып қалған ба балоның деймін да. Не деген балон ол сенің ана асқазаныңа тамақты сидыра беретін деймін да. Вот, жаңа өкінішке орай липосакция, жаңағы метаболикалық бариатрия деп айтып жатыр. Олардың барлығы әрине сізге уақытша ғана көмектеседі, егер сіз өз-өзіңізді бүгіннен бастап қолға алмасаңыз деп айтқым келеді. Өте жас қыздар өкінішке орай, мен ішім кесті тастаған деп сөйтіп жаңағы липосакция жасалған, асқазан жаңа резекция жасалған, бариатрия жасалған деп Осы жерде Дана ханым, менің сізге бір сұрағым бар да, жаңағы метаболикалық операциялар деп қалдыңыз ғой. Метаболикалық операциялар қазір Түркияда үлкен кәдімгідей маркетингпен жарнамаланып жатыр. Қазақстанның қаншама адамдар барып, қанша миллион, ұмытып қалдым, сондай бәленбай миллионға барып операциялар жасатып келіп жатыр. Сондай маған бір клиент хабарласты, мен неге сол операцияға дайындалып жатыр едім. Оған осындай талаптар бар. Мен дұрыс тамақтануым керек деп маған келді. Мен дұрыс тамақтануым керек. Не үшін деп едім, операция керек деп. Мен S-пептидімді көтеруім керек деп сөйдейді. Сосын енді менде қаншама адамдар болды. Солардың ішінде екінші тип қант диабетінің жаңағы инсулин тағайындалған адамдарда болды. Солардың ішінде 7-8 адамды мен инсулиннен шығардым. Просто жаңағы табақ теңгерімін өзгерту арқылы. Ол адамдар қалай шықты? Олардың өйткені жаңағы айтқан S-пептид анализі қалыпты мөлшерде 1/1 мен 4/4-тің арасында. Әрине. Метаболикалық операция ол да жаңағы бариатриялық операцияның бір түрі ғой. Ол да бір түрі, ол просто маркетинговый ход да. Егер сіз дұрыс тамақтанып, егер сіз жаңағы образ жизниді сақтай отырып, инсулин деңгейіңізді, гормондарыңызды қалыпқа келтіретін болсаңыз, сізге ол операцияның не керегі бар, Сіздің қалтаңызда сонда ол жай ғана маркетинг болып тұр ғой, S-пептид деген. Пәленбай ақшаны шығарып, Әрине мен ол операциядан кейін келген пациенттерді көрген жоқпын. Соның өзінде де мен айтар едім. Бірінші орында сіз егер оны итақ қалыпқа келтіре алатын болсаңыз, ол да бариатриялық операцияның бір түрі, Бірақ оны как қант диабеті бар науқастарға деген несі бар да, жаңағыдай рекламасы бар. Мүмкін реклама емес шығар. Оны изучать ету керек. Бірақ та егер сіз өзіңіз дұрыс тамақтану арқылы, жаңа Амина ханым айтпақшы, мен де көрем қаншама пациенттер бар. Мен де ол жағынан енді эксперт емеспін, бірақ менде бір ғана сұрақ. Егер S-пептид қалыпты мөлшерде болатын болса, оның өзінің инсулин производствосы жақсы деген сөз. Әрине, ол уже жақсы жұмыс істеп тұр, инсулин дұрыс бөлініп жатыр, оған ол операцияның ешқандай да керегі жоқ деп ойлаймын. Но бізде сондай операцияға жүгіне береді барып. Бізде мынандай ғой, мықты мамандар бар болса да, бізде мынандай шетелге барсам күштік бітем деген да. Мысалы, қаншама чекаптарды көріп жатырмыз ғой, шетелге барып, менің өзім таныс жаңағы туысқандарым айтады, ой, осы біздегі чекап екен ғой дейді да. Кореяға барып келген қыздар бар, мысалға маған консультацияға келеді. Осы сол біздегі мамандардың істейтін полностью обследованиесі ғой. Просто оның шет елдегі деген несі жоғарыда, әрине, дәрежесі. Бұл жерде еще нәпсі деген нәрсе бар да. Әрине, нәпсі деген нәрсе мысалға өте қиын. Сіз енді күшті нәрсені айтып отырсыз, диета ұстау, бағанағы айтқан сіздің рекомендацияларыңыз жақсы. Бірақ нәпсі деген нәрсе бар да адамда и сонымен күресу, соған бел байлау, соны ұстанып жүру, өз-өзін тәртіпке келтіру қиын да. Лучше сразу кесіп тастау, бүйте салу, бүйте салу, сонымен. Оңай жолды іздейді адам. Оңай жолды іздейді. Қысқа оңай жолды іздейді. Жаңағы сол қысқа оңай жол, 15-20 килограмм тастай салсам, куклавы бәлден бола салсам, ана операцияға бара салсам, мына укол салдыра салсам дейді. Әрине ол жерде бар показания. Егер шынайы эксперт, шынайы сол маман оны бақылауды алып жасайтын болса, онда сізге керек десе, әрине оны келісіңіз, әрине оны келісіңіз, өзіңіз шешесіз, оны әркім өзі шешеді. Бірақ бізде нәпсі бар ғой, жаңағыдай нәпсіден бұрын бізде дисциплина жоқ. Біз таңертең тұрып біздің қазақтар жүгірмейді, спортпен айналыспайды. Кемпір шалдар бүйтіп лавочкаға шығып кішкене отырады да, ой, сквозняк деп үйге кіріп алады да, жаңағыдай ше. Бізде мысалға жұмыста компьютердің алдында отырамыз, ми шаршайды ғой. Ми шаршаған сайын біз глюкозаны іздей береміз ше. Түскі шай, кешкі шай, таңертеңгі шай, перекус шай деген. Біз неден негізі көп шай ішілмейді.
заварка келсе бір примерно бір жылдай тұрады ғой. Ол да жаңа шайға байланысты айтайын деп жатқаным, түскі шайдың ішіне сіз тек шай ғана ішіп қоймайсыз ғой. Иә. Қант саласыз, Обязательно. печенье, Қасында тіске басарлары болады ғой. тіске басарлар топ тұрады да. А сіз оны жеген Бірақ сайын оны көбісі мен тек шай ғана іштім деп әрине айтады. инсулин көтеріле береді. Инсулин көтерілген сайын сіз ерте қартаясыз, иә. Осы орайда жаңағы ұйқыға байланысты, стресске байланысты айтқым келіп кетеді. Біз көбінде әлеуметтік желіде отырған кезде көп әйелдер, успешный әйелдерді көріп тез стрессқа түсіп қалады ғой. Иә. Жылтыраған өмір Амина деген ханым нәрсе бар. шетелде жүр ғой, Дубайда. Мен өкінішке орай бармадым дейді да. Кортизол фук ете қалады ғой. А кортизол өзі көтерілмейді ғой, стресс гормоны. Инсулин шақырады ғой. Осы жерде кортизол туралы бір айта кетсек. Иә, кортизол деген ол стресс гормоны. Стресс гормоны мен бұрын өте қатты мән бермейтінмін. Енді бізде как қалай айтады, дәстүрлі медицина бойынша бізде көбінде мән берілетін ол ТТГ, инсулин, кортизол онша қатты еленбейтін, айтылмайтын. Қазіргі таңда өте қатты көп мән беріп жүрміз ол кортизолға, иә. Өйткені менде сондай пациенттер өте көп. Таңертең тұра алмаймын. Түске дейін шаршап қаламын. Түстен кейін энергиям жоқ. Кішкене жүрсем қалтырап дірілдеп кетемін. Денем бәрі ісік, артық салмақ көп, ол түспейді. Инсулинім нормада деп көп пациенттер жазады. Шашым уыстап түседі, көңіл күйім жоқ, либидо жоқ, климакс уже келіп тұр, месячный жоқ деген сияқты. Бірақ ол жерде міндетті түрде кортизолға да қатты мән беру керек. Өйткені мен олар тексерген кезде кортизолдары өте төмен болып шығады да, немесе өте жоғары болып кетеді. Ол деген уже кортизол теңсіздігі бөлініп жаңағыдай бұзылып кетті деген сөз да. Бұл біздегі стресс гормоны. Яғни даже бізде стресс өте көп. Даже айттың, әлеуметтік желіге кірдің, успешный біреуді көрдің, стрессқа түсіп қалдың. Не только успешный, там бір жерде біреу өртеніп кетті десе, уже кортизол көтеріледі да. Сен уже отырып шаршап қалып тұрсың ғой, былайша айтқан кезде. И тұрасында не істейсің, ол инсулинді көтергеннен кейін жүгіріп барып тәттілерді жеп, шай ішіп, сол кортизолды басып тастаймын деп ойлайсың да. Бірақ ол өте қауіпті, ол өте қатты эндокринологиялық ауруларға алып келуі мүмкін. Осы орайда кортизолдарыңызды мен көбінде өзіме шектеу қойып отырам, міндетті түрде будильник қойып отырам, иә. Біздің миымыз тұңғиық, неше түрлін ойлап кете береді, иә. Жаман ой ойлап қалсаң, жаман ойға кете береді. Ой жүйрік дейді ол. Ой жүйрік, жақсы ойласаң, жақсы ойға кетіп кетеді. Сол үшін біз контрольда ұстап отыруымыз керек та өзіміз. Мен мысалы сағат сайын будильник қойып қоямын. Бір сағат жаман ойға кетіп барсам, мен қазір не істеп отырмын деп өзімді қайттан осы состояниеға алып келіп аламын да. Өйткені ол дисциплина ғой, былайша айтқанда дисциплина. Бізде әйелдер отырып алады, сериал көре береді. Қаншама сериалдар, оның бәрі стресс. Сен онымен жылайсың, онымен күлесің, қаншама энергияны құртасың, иә. Соның орнына дұрыс тамақтан, фитнеспен айналыс, хотя бы 10 000 шаг жүріп берші, сен қаншама сол күндік энергияны аласың да, жақсы энергияны. Ал жаман энергия ол всегда табылады. Ол всегда кортизол бізде қазір өте жоғары пациенттердің бәрінде. Кредит, рассрочка, біреудің жетістігі, біреудің жамандығы, оның бәрі кортизол көтереді. Таңғы сағат 6-та тұратын, 5-те тұратын бізде пациенттер өте жоқ. Жоқтың несі қасы. Өйткені кортизол гормон таңертең сағат 6-да бөлінеді. Егер сіз сол уақытта оянып кетсеңіз, неге күнмен жатып, күнмен тұрып, қараңғымен жаңағыдай ұйықта деген сияқты ғой, ол соған байланысты екен да, ол біздің гормондық ритм да, әр гормон өз уақытысы келеді. Кортизол 6-та бөліне ма, 8-де уже ТТГ бөлінеді дегендей ше, олардың бәрі бірінен кейін бірі кезек бөлініп тұрады да. Мысалы, сен түнгі сағат 10-да ұйықтадың ба, 11-12-ден бастап уже саған соматотропин, мелатонин, неге түнде жұмыс істейтін адамдар өте иммунитеті төмен, әлсіз, артық салмағы көп, иә. Маған бақтада жұмыс істейтін Батыс Қазақстанда жаңа түнімен жұмыс істейді екен ғой, мұнай цехтарында жазады, салмағым 140 килограмм, бірақ мен түнде ұйықтамаймын, сіздің методтарыңыз маған қалай көмектеседі деген сияқты да. Маған да Атыраудан көп хабарласады қант диабеті бойынша. Бірақ олар ұйқыны реттемей, мен оларға әрине айтамын. Бәрібір бізде биологиялық ритм деген болады. Ол ритм өзінің несін алады да, өзінің побочкасын алады. Мысалы, Дулатбек мырза бір дежурствода ұйықтамады, ол кісі уже соматотропин сол күні бөлінеді, мелатонин, гормондардың бәрін реттілігін бұзып алды да. Ол ертесіне тез қартаюға алып келеді.
артық салмақтың тезірек жиналуын алып келеді. Болатбек мырза мысалға қаншама, мысалы мен осы орайда айтқым келеді, дежурствода жұмыс істейтін дәрігерлерді, суткада жұмыс істейтін дәрігерлерді, немесе не только дәрігерлер, барлық мамандар 3-4 есе көбірек айлық алса екен деп ойлаймын да. Өйткені олар өзінің жаңағы денсаулығын сізге беріп, арнап, түнімен ұйықтамай, мысалға роддомдарда мен жұмыс істедім ғой, қаншама ол еңбек та, денсаулық қой. Бізде айтамыз, самый важный айтады, біздің өмірімізде керек, ол ақша табылады, карьера табылады, бәрі табылады ғой. Бірақ біздің өтіп кеткен уақытымызбен денсаулығымыз қайтып орнына келмейді да. Екінші жағынан ақшаны зарплатаны көбейтетін болса, ол жұмыстан шықпайды ғой. Сосын сол қазір шықпаса да денсаулығына неше түрлі витаминдер ішеді, өзін күтуге арнайды. Бос уақытында бұл кісілер бір жұмыс істемейді ғой. Бізде Қазақстанда дежурствода істейтіндер 2-3 жұмыс істейді ғой. Ол деген хотя бір жұмыс істейтін еді да, хоть бір күн істеп 3 күн демалатын еді деп ойлаймын да. Енді өзім де стационарда дежурствода істеген адаммын. Мен сол 6 айдың ішінде қаншама денсаулығыма қатысты нелерді жоғалтып алдым да. Қазір ойлаймын, сол күндерім қайтып келсе, мүлдем суткада жұмыс істемейтін едім. Түнгі ұйқымды міндетті түрде қолға алатын едім. Әсіресе жас қыз келіншектер, жас қыздар бар ғой, уақытысын жаңағыдай түнімен қыдыруға арнап, ертең ұйықтай салам дейтіндер ше. Ол ертең бәрібір оны Болатбек мырза біледі, мысалы, қыз келіншектердің ол өмірінде отражать етеді да. Олар ертең сол тапқан ақшаң, тапқан ақшаң кеткен денсаулыққа жетпей қалады да кейде. Жақында мен бір стримерді көрдім. Стримерлер түнімен отырады ғой. Тәуліктеп отырады, ол жерде кәдімгідей жаңа подаркілерден түсетін ақшалар бар ғой. Минимум 4 сағат отыру керек дейді ғой. Сол стримердің несі жаңағы түнде қайтыс болыпты. Жүрегі тоқтап қалған, үйінен өлі тапқан туысқандары. Ол түнімен отыратын стример. Дизи бар, не бар, Гарила бар. Түнімен ұйықтамау үшін сонда энергетиктер ішетін шығар мүмкін. Әрине, энергетиктер ол адамды... То есть, тиктоктың да бір енді зияндығы жері, түнімен отырады ғой жастар стримде. Түнімен сауда жасап жатады. Мен осыны ойлаймын да, осы орайда тиктоктың стримына 18 жасқа дейінгі балалар кіруге рұқсат етілмейді да. Хоть сол үшін де мен тиктокқа рахмет айтамын да. 18 жастарға дейінгі балалар кіретін болса, қазір вообще не болады не деймін да. Сол үшін бірақ маска киіп алып отырады ғой барлығы, отырады ма? Білмейді екен, балдарын тексеріп көрейін. Бірақ жас балалардан анықтайтын шығар, бірақ енді подростықтар бар ғой. Ересе көрінетін подростықтар. Балаларымның былай мән бердім да, осы нутрициологияға бет бұрып, жаңағы бастағалы бір 5-6 жылдың ішінде, осы бір 2 жылда қатты қолға алған кезде, мен сағат 11-де ұйықтап қалам. И балаларым да соған үйреттім да. И мен балаларым кішкене ауырмайтын болып бастады. Уже мен мысалға коланы бұрын спокойно іше беретін болсам, қазір үйге келмейтін болдым. Қазір оның орнына алма, банан, жаңағы пайдалы, жаңағы жемістер, маусымдық жемістер дейміз ғой, былайша айтқан кезде. Олар сон бала да көрген жасайды да, мысалға. Сен егер өзің ата-ана болып түнгі сағат 4-5-ке дейін сотка шыққатын болсаң, пожалуйста, балаң да дәл сондай түнімен отырады. Мүмкін сен қасында отырма мүмкін, тығылып отыру мүмкін да. Ол баланың ағзасына да, үлкен адамның ағзасына да өте қауіпті. Әсіресе бойы қысқа балалардың барлығында соматотропин гормоны мүлдем дұрыс бөлінбеуі мүмкін да. Не только соматотропин, ол воспаление болуы мүмкін, мелатонин дұрыс бөлінбеуі мүмкін. Өте қауіпті. Сол үшін ата-ана бірінші өзін тәрбиелеу керек, өзі ерте жатып, дұрыс тамақтанып, сонымен қоса, хотя бы жылына бір рет чекап өтіп тұратын болса, бізде әрине медицина өте жоғары дамитын еді деп ойлаймын. Бізде мамандар өте білімді, мамандар өте көп, дәрігерлер өте білімді, жан-жақты ізденетін дәрігерлер өте көп. Бірақ та соны тыңдайтын құлақ болса, әрине. Сол мына подкастымыздың мақсаты, яғни осы тыңдармандарға, оқырмандарға барынша пайдалы болса екен деген сондай ниет бар. Құрметті оқырмандар, сіздерге білмеймін, тыңдап отқан кезде қандай чувствода отырсыздар, бірақ мынандай екі әдемі қыздың ортасында отырып, мынандай ауыр темаларды есту маған өте қиын болып жатыр. Бірақ өкінішке орай дейміз ба, или қуанышқа орай дейміз ба, сіздерге үлкен рахмет, күшті тақырыптар өтіп жатыр. Енді наркоз беруші дейміз ба, анестезиолог дейміз ба, халық әртүрлі айтады. Роддом саласында істейтін болғаннан кейін жаңағы кортизолдың тоже зияны туралы айта кетсем, бізде стресске бейім көбінесе әйел кісілер.
әйел кісілер эмоцияның адамы. Иә. Әйел кісілер мысалға жалпы айтылады, мысалға алкогольді алып қарасақ та көбінесе алкогольға зависимый болатындар олар әйелдер екен. Яғни бір бастап ішетін болса, ол статистика, ол менің сөзім емес. Яғни алкогольға зависимостьтан шығу әйелдерге көбірек қиындау екен. Сосын әйелдерге арықтау көбірек қиындау болады екен да. Вот сол сияқты мына именно неге кортизолды алып қараймыз, себебі әрбір әйелдің бірінші миссиясы ана атану. Әрине. Мен всегда мысалға разборлар кезінде де тоже айтамын. Мен ана атанғым келеді дейді да. Жаңа сіз айтасыз, даже эко болсын, мен айтамын, не үшін керек сізге бала деймін да. Бірінші сіз баланы босанбас бұрын, көтермес бұрын сіз оған дайынсыз ба? Біріншіден денсаулық жағынан дайын болыңыз, екіншіден психологиялық жағынан дайын болыңыз, үшіншіден баланың тәрбиесі жағынан дайын болыңыз да. Потому что бұл отбасы институты деп аталады да. Сол кезде бәрі жақсы болады. Ал енді кортизолға байланысты айтатын болсақ, жүкті әйел, біз неге жүкті әйелге күшті көңіл бөлеміз, ренжітпеуге тырысамыз, жүкті әйелде стресс болмау керек. Себебі ұрпағын ойлаған кез келген азамат мынаны білу керек. Кортизол мысалға ұзақ уақыт түзілетін болса бір әйелде, мысалға хронический стресс болады ғой әйелдерде. Сол кезде кортизол ұзақ уақыт түзілгеннің салдарынан балаға беріледі ол. Мысалға плацента арқылы кортизол берілген кезде, бір реттік кортизол көтерілсе, онда арнайы ферменттер бар, оны ыдыратып жібереді плацентаның ішінде. Ал егер ол өте көп мөлшерде және де ұзақ уақытта кортизол қанға плацента арқылы өте берсе, онда не болады екен? Уже ары қарай ферменттер өзінің қызметін атқарып үлгере алмай қалады да, ол балаға беріледі. Соответственно, балада әртүрлі қазіргі дамып жатқан диагноздардың барлығы, ақаулықтар, соның барлығы өкінішке орай осылай болып жатыр. Бізде қазір кішкентай балалар, мысалға неонатология саласы бар. Именно роддомда баланы емдейтін. Және де детский хирургия барша өте көп балалар, ауырып жатқан балалар көп. Даму ақаулықтарымен көп. Соның негізгі түбі, яғни осы жерде басталып жатыр да. Көп диагноздардың түбі. Осы орайда айтып кеткім келеді. Мысалға, шетелде тұрмыс құрып ЗАГСтан алдын екі адамда полностью тексерістен өтеді да. Жаңағыдай тексерістен өтеді, даже тісінде кариес болса да, олар емдемей жүкті болмайды да. Гастроэнтеролог маман ретінде мысалға балаларды қарайтын болғаннан кейін, балалар көбінде бізде вздутие, ойбай іші кеуіп жатыр дейді ғой бізде былайша айтқан кезде, колика жаңағыдай. Сол негізі даже сіздің ішегіңіздегі микрофлораға дейін ана іштегі балаға өтеді да. Сіздің иммунитетіңіз күшті, микрофлораңыз күшті болса, сіздің балаңыз дені сау азамат болып өседі да. Осы орайда айтқым келеді, маған пациент келеді, екі баласы да сөйлемейді, задержка речи, үшінші баласына жүкті, 22 апта беременность, 22 апталық жүктілік, ТТГ-сі 25 да. Ойлаңызшы, анау не үшін задержка болып жатыр мына балалар, не үшін бұл балалар дұрыс дамымай жатыр деп ойлап атқан ешкім жоқ оны. Уже мен оған гормонозаместительный терапия берсем де өте кеш та. Мысалға ше, 25 апта уже ішіндегі балада ертең задержка болады да. Сол үшінде құрметті ата-аналар, міндетті түрде аналар, енді бізде әкелер көп атсалыспайды жүктілікке, хотя бы аналар міндетті түрде базовый гормондарды білсе, тапсырса жүктіліктен 1-2 ай алдын, ферритин, D3, ТТГ гормондар бар ғой өзі. Ол кезде әрине бізде кішкене қазіргі уақыттағыдай, жаңа Дулатбек мырза айтқандай, өте қатты денсаулығымен проблемасы бар балалар аз болатын еді деп ойлаймын. Өте қауіпті, ол балалар өте агрессивный болады екен кейбіреулер, соларға шыдап жүрген ата-аналар да енді әрине зерттелуде әлі, толық мынау кінәлі деп айта алмаймыз, бірақ әрине сіз жүктілікке дайындалғаныңыз дұрыс. Дулатбек мырза мысалы, қанша кесарево жасайсыз ғой, кесаревоның негізгі себебі не деп ойлаймын да, мен мысалға. Кесарево деген негізі былайша айтқан кезде балаға өте жақсы әсер көрсетпейді. Негізі бала өзі анатомический жолмен шығу керек қой негізі адамдар. Мен өзім роддомда жұмыс жасаймын, кесар тілігі бізде өте көп болады, және оған наркоз беріп, соны қамтамасыз етіп тұрамыз.
яғни науқастың амандығын қарап тұрамыз, Әрине. операция кезінде. И өзім бірақ кесертілігіне қарсымын. Негізінде әйел адам табиғаты бойынша Алла тағала солай жаратқан, әйел адам өзі босану керек. Бірақ та қандай да бір факторлар, яғни біріншісі, мен осы уақытқа дейін байқағаным, біріншісі медициналық тұрғыдан өзі босана алмайды, және де психологиялық жағы тоже үлкен роль атқарады екен. Қазір мысалы әйелдер разборға келген кезде ол кісілердің қаншама проблемаларын естіп жатамын. Сол моментте күйеуіне ренжігеннен кейін, соны айта алмағаннан кейін, ренжігенін айта алмады, потому что көп әңгімесі ұзақта енді ары қарай, и үйіне барып ұйықтап қалады, сонымен отсойка басталып кеткен. Стрессті Неге? ішке жұтады. Потому что іштен энергиясын, ана эмоциясын шығара алмады, іштен жатты, ренжіп, балаға берілді. Отсойка дегеніміз плацентаның ажырап кетуі. Өте қатты әсер етеді. Сонымен кетті. Или жас қыз мысалға родыға келеді. Родыға дайындалып, спокойно келеді. Ойында ештеңе жоқ, кесертілігі туралы вообще білмейді. Сөйтіп келді ма, енді ол қызда мысалға медициналық жағынан кейде болады вообще показания жоқ, бірақ туа алмайды. Сондай кезде біз аламыз да операцияға аламыз. Оны көріңіздер, өте қиын енді. Оны айту үшін тағы да бір 2 сағат керек та бізде. Әрине. Сол үшін үлкен рахмет сіздерге. Босануға негізі арнайы дайындық деген тоже бар ғой негізі. Соған дайын болу керек та. Бізде қазір көп әйелдер не үшін жаңағы Дулатбек мырза айтқандай психологиялық неге ұшырап жатады да. Өйткені біз барлығын өз мойнымызға артып алғанбыз ғой. Баланы да, күйеуді де, ана не сияқты да, бәрін өзім басқарам деп ойлайды да, ел адамдаршы. Сіз өзін ең соңғы орынға қояды да. Қазір денсаулығыңды арықтап, әдем болып алайын, осы емделейін десе, балама бір киім алып берейін, баламды оқытайын, немесе күйеуім жаңағыдай рұқсат бермейді деп өзіне. Ал ер адамдар осы жерде өте мықты өздеріне. Олар кішкене ауыр қала ма, міндетті түрде сразу келіп тексерістен өтеді, барлығын вовремя тоқтатқысы келеді да. Даже бір нелі оқып қалдым, 10 жылдап, 20 жылдап ауруын асқындырып жүре беретін әйел адамдар өте көп. Сол үшін де міндетті түрде мен ойлаймын, бірінші орынға өзіңізді қою керексіз. Яғни сіз анасыз, сіз балаларыңызға керексіз, сіз бірінші өзіңізге керексіз, одан кейін уже басқаларда, мысалға, жаңа стрессті не үшін қайта-қайта стресске түсе береді, ол кортизол гормонын көтереді, сіз ашуланып тұрсыз ба, оны яғни хотя бы айтып тастап, бөлісіп, жұмсақ бөлісу арқылы шығаруға да болады да. Дулатбек мырза енді ол жақта мастер. Сол үшін де Дулатбек мырза ол психологиялық разборлармен жақсы жұмыс істейді. Мен айтушы едім, бұлардың барлығы бауырдың жұмысын құртады. Көп адамдар стрессте жүреді да, бауыры ісіп кетеді, бауыры жаңағыдай қатты уже қайтымсыз процестерге ұшырап кетеді. Психосоматика арқылы. Қайтымсыз процестер негізі жоқ қой. Негізі егер өзінің өмірін қолына алам десе, қазір тамақтануды да, денсаулықты да, сұлулығын да, жалпы қарым-қатынасты да жөндеймін десе, әркімнің өзі. Енді әйел адам енді кішкене хрупкая ғой, ер адамдарға қарағанда. Ер адамдар бізге келгенде төзімдірек. Олар енді жаңағыдай сыртқы стресстік факторларға өте жақсы төзімді келеді. Ал әйел адамдар тез сынып қалады да. Кортизоллар да сол үшін тез. Енді әйел адамды бекер нәзік жандар деп айтпайды ғой. Мысалы, жаңағы қайтадан мен айтатыным қант диабеті ғой. Қант диабетінде дұрыс тамақтану барысында ер адамдардың қанты тез түседі. Өйткені олар мықты, күшті, бұлшықтықтары үлкен, энергияны көп жұмсай алады. Ал әйел адамдар арықтауда да сондай, ер адамдардағы тестостерон гормоны оларға керісінше салмақ тастауға көмектеседі да. Ал әйел адамдардағы эстроген гормоны бізде керісінше бөкседе майдың жиналуы, жаңағы барлық жерлерде майдың жиналуына көмектеседі екен да. Сол үшін ер адамдар тез результат көрсетеді ғой. Денсаулық жағынан, арықтау жағынан, сол үшін де ер адам болсын, әйел адам болсын, бала болсын, барлығын қазіргі таңда денсаулығы жақсы болғаны әрине өздері үшін дұрыс. Рахмет, шақырғаныңызға. Келісемін. Құрметті оқырмандар, міне 2 сағат қалай өтіп кеткенін білмей қалдық. Мына жақта оператор жігіттер де бізге айтып жатыр, уақыт
деген созылып баратыр, оқырмандар ұзағынан тыңдай алмайды деген секілді. Енді бұндай актуальный тақырыптарды келесі подкасттарда бұйырса жақсылап түсіретін боламыз. Әлі де айтылатын сіздерге айтатын әңгімеміз өте көп. Құрметті Гүлдана ханым, Амина ханым, сіздердің осылай бір ауыз сөзімді жерге тастамай, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет үлкен. Сондай қуаныштымын. Пайдалы эфир болды деп ойлаймын. Алмасу заңдылығы деген бар, яғни біз көбірек ақпарат берген сайын халыққа пайдалы болса, оқырмандар тыңдаса, ол бізге де үлкен энергияның көзі деп ойлаймын. Рахмет сізге де рахмет шақырғаныңызға. Көп рахмет, көп пайдалы ақпараттар айттық деп ойлаймын. Келесі жолы тоже көбірек пайдалы ақпараттар айтамыз. Әрине бізде қазақ халқының дені сау болса, ұрпақтарымыз да дені сау болады деп ойлаймын. Сол үшін де бүгіннен бастап барлықтарыңыз денсаулықты қолға алыңыздар деп айтқым келеді. Ауруды емдемек, аурудың алдын алайық. Алдын алайық, әрине. Ал мен айтқым келеді, келесі подкастта кездескенше.